Армысыздар, қадірлі біздің замандастар, құрметті оқырмандарымыз. Рухани марафонымыздың үшінші күніне қош келіпсіздер. Дін және дәстүр атты қайырымдық шарасы ретінде өткізіп жатқан рухани марафонымызды, қасиетті айдың құрметіне жүргізіп жатқан тегін марафонымызды бүгін үшінші күн жалғастырғалы отырмыз. Қош келіпсіздер, жадыра, қош келдіңіз. Баршаңызға рахмет. Келіп қосылып жатқан, күтіп отырған баршаңызға көп-көп рахмет. Кеш жарық дейміз. Тұтқан оразаларыңыз, жасаған дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Бүгін біздердің әзірге уақытша іс сапарда жүрген Түрік елінде үлкен жайсыздау оқиға болғалы жатыр. Ол локдаун, білесіздер. Локдаунның қандай қиын нәрсе екенін білесіздер. Әсіресе 80 миллион астам халқы бар Түркия сияқты республика үшін бұл тіршіліктің 90% тоқтайды деген сөз. Соған дайындық ретінде бүгін үлкен қарбаластар жүріп жатыр. Үлкен жұмыстарды, нақты қол жұмыстарын тұжырымдау шаралары болып жатыр. Сондықтан бізде бүгін кешігіп қосылып жатқан жайымыз бар. Көптеген шаруаларымызды бітіріп, содан кейін барып, сіздердің алдарыңызға шығып отырмыз. Мен де сіздерді көргеніме қуаныштымын. Арай, қош келдіңіз. Әсел, Мира, баршаңызға қош келдіңіздер дейміз. Кешегі әңгімемізді жалғастырайық. Міне осы бір минуттың ішінде 300-ден астам адам қосылды. Сондықтан біз өзіміздің осыған дейінгі әңгімемізді жалғастырайық. Кешегі күні біздер бір жағынан сіздерде де түннің жарымы болғаннан кейін біздің жақта уақыт тіпті басқа, кешегі күні жазба қалдырып үлгермедік, бірақ осыдан бір сағаттай уақыт бұрын мен өзіміздің парақшаға тағы да жазба салдым. Кешегі жұмыстарымызды аздап тұжырымдадық. Кеше сіздермен біздер Мұса пайғамбардың өмірінен, оның хикметті оқиғаларынан біраз сыр шерттік, перғауын туралы айттық, оның іс-әрекеттері, оның құдайсыз дінсіз әрекеттері жөнінде, оның өлімі жөнінде, оның сүйегінің қазір қайда сақталған жөнінде хабар бердік. Сонымен қатар, содан кейін біздер тағы да тағылымдық хикаяларды жалғастырдық. Имам Ағзам Абу Ханифаның өмірінен тағы бір қатар хикаяларды келтірдік. Және қазақтың «Не ексең, соны орасың» деген мақалының қаншалықты шариғатпен үндесетініне назар аудардық. Қазақтың жеті атаға дейін қыз алыспау деген дәстүрінің шариғатта негізі бар ма, болса ол қандай деген мәселеді қозғадық. Және сіздердің сан салалы сұрақтарыңызға жауап беруге тырыстық. Бүгінде сол бастамамызды жалғастыру мақсатымен жиналып отырмыз. Екі күнді жіберіп алсаңыз ештеңе етпейді. Алда бүгінмен қоса алғанда тағы 3 күн бар. Және біршама уақыт өткеннен соң біз өзіміздің мүмкіндікке сәйкес YouTube каналға қоюға тырысамыз марафон материалдарын. Қазір бұл жақтағы уақыт ағынның өте қысқалығынан, өте тығыздығынан біз қоюға да үлгермей жатқан жайымыз бар. Түн жарық болсын дейсіз ба? Жарайды, түн жарғақ болсын. Әдетте кеш жарық деп айтамыз, иә? Түннің де жартысы болған шығар біршамаңызда. Сонымен ойларымызды ары қарай жалғастырайық. Кешегі күні жазба қойылмағаннан кейін бүгін қойылғанды оқып жатқан шығарсыздар. Біз өзіміз уәде еткен Мұса пайғамбардың дұғасын бүгінгі жазбамыздың соңына салдық. Оны көріп үлгермегендеріңіз болса, осы эфирден кейін қайта қарарсыздар. Эфирдің, яғни бүгінгі күнгі қойылған постты оқуларыңызға болады. Тура сол секілді, егер бүгін әңгіме болатын мәселелерді бүгін қойып үлгермесек, ертең қоюға салуға тырысамыз. Сонымен тағы да баршаңызға қош келдіңіздер дей отырып, міне қазір 435 адам болдық, әңгімемізді ары қарай жалғастырайық. Бүгін біздер Жүніс пайғамбар қиссасы туралы біраз сіздерге мәлімет бергіміз келіп отыр. Жүніс пайғамбар туралы басқа пайғамбарлармен салыстырғанда, салыстырмалы түрде алғанда көбірек естіген шығарсыздар деп ойлаймыз. Өйткені өзі пайғамбарлар тарихындағы жалғыз ғана кит жұтып қойған, сөйтіп аман есен киттің ішінде 3 күн жатып аман шыққан, ары қарай өзінің міндетін жалғастырған жалғыз пайғамбар Жүніс пайғамбар болатын. Жүніс пайғамбар туралы, Жүніс пайғамбар өз атымен Жүніс деп те айтылады. Сонымен қатар тағы да 3 түрлі аты кездеседі оның Құранда. Біреуінде сахибул худ деп аталады, яғни киттің иесі, үлкен балықтың, алып балықтың иесі деген ұғымда. Өйткені сол китте, жаңа айтқанымыздай, киттің ішінде болған пайғамбар ғой, 3 күн 3 түн сонда өткізген пайғамбар. Және зуннун деп те айтылады. Септелгенде кей жерде зиннун деп септеледі, зуннун деп айтылады. Және одан кейін Ибн Матта деген оның аты бар. Ибн Матта деген аты, Маттаның ұлы деген сөз ғой.
көп деген ғалымдар айтады, Мәтта оны анасы болған деп. Анасының атымен аталған екі ғана пайғамбар бар. Бірі Мәриям ұлы Иса пайғамбар болса, екіншісі Ибн Мәтта аталатын осы Жүніс пайғамбар дейді. Дегенмен кейбір ғалымдар ол ер адамның аты болуы да мүмкін, әкесінің аты болуы мүмкін деген де пікірлерді айтады. Сонымен Жүніс пайғамбар Нинева деген жердегі 100 мыңға жуық халыққа пайғамбар ретінде жіберілген. Қазір 100 мың халық деген аз болып көрінуі мүмкін біздерге қазіргі ақпараттың заманында. Ал ол кезде қазіргідей мол ақпарат алмасу технология жоқ заманда 100 мың халық деген өте үлкен шаһарлы жұрттың бір өркениет жасай алатын халықтың саны еді. Сондықтан осындай халыққа Жүніс пайғамбар ретінде жіберілді, өзі солардың арасынан шықты, өзі бала күнінен адал, тура жолдағы адам ретінде танымал болды. Дегенмен пайғамбарлық келгеннен кейін тура кешегі Мұса пайғамбарға жасаған халықтың іс-әрекеті сияқты оған да көп адам күмән келтірді. Арамыздан шыққан адамсың, саған қайдан пайғамбарлық келді, сен өз басыңның қамын күйттеп жүрген шығарсың, сен өзіңді елдің алдында беделді қып көрсету үшін Алланың жолын насихаттаған болып жүрген шығарсың деп өте көп адамдар оның сөзіне құлақ аспады. Бірақ пайғамбарлардың бойындағы ерекше жаратылыс, фатанат деп аталатын ерекше жаратылыс болады, оларға ерекше сабыр беріледі, оларға ерекше төзімділік, білім, басқаларға берілмеген ілім мен білім, басқаларға берілмеген мұғжиза беріледі, кеше де айтып өттік ол жайында, әсіресе мұғжиза жайында кеше көп айттық. Сондықтан Жүніс пайғамбарда халықты талмай, қаншалықты қиындық көрсе де, қаншалықты қағажу көрсе де, мысқылдап сынап жатса да, тыңдамай жатса да, тоқтаусыз 30 жыл бойы дінге шақырады. 30 жыл бойы дінді шақырып насихат еткенде Жүніс пайғамбарға небәрі екі адам ілеседі. Екі адам ғана оның сөзін қабыл алып, оның қауымына айналады. Күндердің бір күнінде шыдамның да шегі бар деді ғой. Әрбір істің өзінің соңы болатын кезі болады. Күндердің бір күнінде Алла Тағала Жүніс пайғамбарға аян береді. Бұл халыққа нәубет келетін күн жақын дейді. Халықтың жазаға ұшырайтын күні жақын. Тура дінге өтпеді, туралыққа мойын сұнбады деп, осол келе жатқан апаттан Алла Тағала хабар береді. Оны Жүніс пайғамбар халқына жеткізеді. Егер Алланың жолына бойсынбасаңдар, сендерге келетін апат жақын деп. Оған халық әдеттегі тағы да көнбейді, тағы да өздерінің баяғы қалыптарына басады. Содан кейін Жүніс пайғамбар Алла Тағаланың осы берген аянын, демек бұл елден кете беруіме, енді арғарай насихат жасамауыма берілген рұқсат екен ғой деп жаңсақ түсініп қалып, елден шығып кетеді. Әрине бір жағынан өзі қатты ашуланады, сонша тіпті ең соңғы ескертуге дейін құлақ салмаған халыққа ашуланады. Өйткен Алла Тағала қандай да бір елге қырғын нәубет жіберетін кезде де тағы да ескертеді. Соңғы рет пайғамбарлардың аузынан ескертеді. Әлі де болса тәубаға келіндер, әлі де болса тура жолға түсіндер, арамдықты, азғындықты, арамнан мал табуды, жеңіл жүріс тағы басқа нәрсенің бәрін тоқтатыңдар деп соңғы рет болса да ескерту беріледі. Сол соңғы ескертуді тыңдамаған кезде ғана жаза жіберіледі. Пайғамбар да сол соңғы ескертуді тыңдамаған халқына ашынады, ашуланады, әрі Алла Тағаланың сол берген аянын кете беруіме рұқсат деп түсініп, елден шығып кетіп қалады. Сол күні-ақ, шынымен-ақ, халықтың, Нинева халқының үстіне қап-қара бұлт торлайды, қалың тұман түседі, адамдар тіпті жанында тұрған адамды айыра алмайтындай жағдайға жетеді. Әрине ел бірден қорқады, ешқашан ондай жағдай болмаған, тылсым күш екенін біледі, Алланың жіберген жазасы сол екенін біледі, шар құрып шығатын жол іздеді, далаға қашады, қайда барса да сол тұман, сол қараңғылық алдарынан шығады. Сөйтіп бәрі жан ұшырып, Алла Тағалаға жалынсыншы, біз үшін дұға жасасын деп Жүніс пайғамбарды іздей бастайды. Іздеп оны үйінен де басқа ешбір жерден таппайды, сол кезде пайғамбардың кетіп қалғанына көзі жетеді халықтың. Сөйтеді де халық жанын шұрып, өздерінің баяғы табынып жатқан пұттарын қиратып, бір Аллаға табынамыз деп бәрі жиналып, Алладан тілек тілейді. «Я Раббым» дейді, «біздің қателігімізді күнәміз кешіре көр, біз әбден күнәға баттық, адасқан жолда жүрдік, біздің бұл істеген айыпты істеріміз үшін бізді жазғыра көрме, бізді біздің қылықтарымызға қарай емес, бізге шығаратын үкімді өзінің рахымыңмен шығара көр дейді, өзіңнің рахымыңа бөле көр дейді, біз қандай жазаға болса да лайықпыз, бірақ бізді жазадан сақтай көр, біз сенің тура жолыңа түсеміз, тәубе еттік» деп бүкіл халық болып жиналып, Жүніс пайғамбар не айтып еді баяғыда деп естеріне түсіріп, қанша айтқанмен 30 жыл бойы естіген насихаттары ғой, есінде қалған, Аллаға осылай деп жалбарын деп еді ғой, осылай деп намаз оқы деп еді ғой дегенде барлығын естеріне түсіп, сол әрекетте көше бастайды.
Сонда Алла Тағала олардың дұғасын қабыл етіп, бүкіл ел болып, тәубаға келіп, жалбарынып отырған соң, дұғасын қабыл беріп, кешірім береді деді. Ал енді Жүніс пайғамбар, елден шыққан бойы ол өзен теңізге қарай жүре береді. Әрі ашу, ызасы, наласы бар, әрі жаңағы солай елден шығып кетуіме болады деген түсінігі бар өзінің, теңізге қарай жүре береді. Теңіздің жағасына келсе, кішігірім бір айлақ қой, бір кеме жүргелі тұрған екен. Сол кемеге мінетте жүре береді. Адамның бір қатты күйінгенде, ашынғанда, баса оған жаққа кетіп қалатын, қалғысы келетін сезім болады ғой. Пайғамбарда етпен сүйектен жаралған адам, ол да кемеге мінетте жүре береді. Қайда баратын сұрамастан жүре береді. Бір уақытта кеме жүзіп келе жатып, теңіздің ортасына жақындай бергенде, ай оның аманында деуге болады, аяқ астынан бұлт үйіріліп, дауыл соға бастайды. Кеме қатты шайқалақтап суға кететіндей бола бастайды. Сонда кемедегі жұртта иманын үйіріп, арасында бір көреген адамдар айтады. Құдай білет, біздің арамызда бір қожайыннан қашқан құл бар ғой деді. Сол адамды анықтайық, сол адамды суға тастайық, сол адам үшін біз қаһарға ұшырағалы жатырмыз деп. Сөйтіп жеребе тастап көрейік, оны қалай анықтаймыз, жеребе тастайық деп жеребе тастағанда, сол жеребе тура Жүніс пайғамбарға түседі. Сол кезде Жүніс пайғамбардың сарт естіп есіне түсе кетеді. Демек, мен дұрыс түсінбеген екенмін ғой әмірді. Демек, Алла Тағаланың маған анау халыққа осындай нәубет келет дегені, ол жерден шығып кет деген сөзі емес екен ғой. Сол елден шығып кет, немесе соңға ерген адамдарды алып шық деген бұйрық келгенше менің кетпеуім керек еді ғой. Менікі дұрыс болмаған екен. Мен дұрыс түсінбей қалған екен. Қожайыннан қашқан құл мен болған екенмін деп. Мойындағанда әрине ол адамдарға жай жапсарын жатпайды, бірақ өзін теңізге тақсауға рұқсат етеді. Бір Алладан не болса да сұраймын, бір Алланың салғанына көндім деп, кемедегі жұрттың жаны қалсын деп, өзін суға тастауға рұқсат етеді. Сонда жиналып тұрған адамдар оны теңіздің ақжал толқындарына лақтырып жібергенде, дайын тұрған бір кит келіп, арандай аузын ашатта, Жүніс пайғамбарды жұтатта қояды. Бұл да әрине Алланың үлкен хикметі. Сол киттің ішінде Жүніс пайғамбар 3 күн 3 түн бойы жатады. Пайғамбар өзінің пайғамбарлық сипатымен бірден өзінің қателікке орынып қалған, дұрыс түсінбей қалғанын, дұрыс қадам жасамай қойғанын түсініп, Аллаға бірден жалбарынады. Өзінің атақты дұғасын айтады. Бүкіл мұсылман халқы жатқа білетін, аузан тастамайтын дұғасын айтады. Ол «Ла илаха илланта, субханака, инни кунту миназ залимин» деген дұға. «Ла илаха илланта», яғни «Сенен басқа Құдай жаратушы жоқ», «Субханака», «Сен үстемсің, сен пәксің», «Инни кунту миназ залимин». Мен өзіме залымдық жасаған адамдардан болдым. Өзіме байқамай зұлымдық жасап алдым, қателік жасап алдым деп осы дұғаны Жүніс пайғамбар 3 күн 3 түн бойы шамасының әлінің жеткенше қайталай береді. Алла Тағала оның сол дұғасын қабыл етіп, 3 күн 3 күннен соң китке бұйрық беріп, кит жағаға келеді де, аузын арандай ашады. Жүніс пайғамбар сүйретіліп, жарық түскен жаққа қарай жүріп, сүйретіліп, киттің аузынан жағалауға түсіп қалады. Бірақ әрине 3 күн 3 түн бойы қараңғыда, ассыз, сусыз, лас жерде отырған, ауасыз жерде отырған Жүніс пайғамбардың әбден сүлдері құрып, ауруға шалдығып, кірпігі әрең қимылдап жатады. Сөйтіп жағалауға құлағаннан кейін Алла Тағала ыстық күннің астында оған сая болсын деп сол жерден жемісті ағаш өсірді дейді. Сол ағаштың бұтақтары оған сая болып, көлеңке болып, Жүніс пайғамбар біраз жатып, әл жинап, есін жинап, содан кейін еліне қайтты дейді. Бұл арада тағы да біраз хикметті оқиғалар бар, бірақ қысқаша оқиғаның барысы осылай болып келеді. Жүніс пайғамбардың дұғасын біз әрине жазбаның соңына келтіреміз әдеттегідей. Әр күнгі пайғамбарлар дұғасын біз келтіріп отырмыз, сол секілді мағынасымен қоса ол дұғаны да табасыздар. Сол Жүніс пайғамбардың дұғасы қиыншылыққа ұшыраған адамның, көп уайым қайғы көрген адамның жасайтын дұғасы ретінде қалыптасып қалған. Шариғатта бекітілген дұға, Құранда бар дұға, пайғамбардың аузынан айтылған дұға. Сондықтан қиындық көріп жүрген адамдар «Ла илаха илланта, субханака, инни кунту миназ залимин» деп жиі неғұрлым жиі айтса, соғұрлым тезірек уайым қайғысы сейіледі деседі. Және өз өмірімізде көп сыналған жайттардың бірі осы дұғаны көп айтқаннан кейін өзінен өзі адамға тым болмағанда бір жақсы хабар келіп, немесе бір жақсы ойлар келіп, жақсы көңіл күй орнап, өзінен өзі дұға әсерін бере бастайды. Сонымен Жүніс пайғамбар әлін жинап еліне қарай қайтады.
Елдің шетіне келсе, ел де оның тани етіп, қуана-қуана қарсы жүріп, қарсы алып, бұрын соңды жасамаған құрметін жасап, бұрын қарамай жүрген байшыкештерде құрақ ұшып, келіп төрлеріне отырғызады, уағызыңды айт деп өздері өтініш жасайды. Сонда Жүніс пайғамбар да қатты қуанады, халықтың тәубаға келіп, оның жоқ кезінде Алла тағалаға жалбарынып, аман есен қалғанына зұлматтан Жүніс пайғамбар да қатты қуанады, пайғамбарын тапқанына халық та қуанады. Сөйтіп олар бірге тұрып, бәрі бірге Алла тағалаға құлшылық етеді дейді. Адамзат тарихында, пайғамбарлар тарихында өздеріне нәубет келген шақта бірден естерін жинап, бірден тәубаға келіп, бірден бүкіл ел болып, Алладан кешірім сұрап, құлшылық еткен, сөйтіп аман қалған, жазадан аман қалған жалғыз қауым Жүніс пайғамбардың қауымы болып саналады. Бұл өзі үлкен хикмет, қай уақытта да Алланың кеңшілігі мол, қай уақытта да Алла тағала қабыл етем десе дұғаны қабыл етеді деген ұғымды білдіреді. Екінші жағынан Жүніс пайғамбардың Хақ тағаланың бұйрығын дұрыс түсінбей қалып, елден шығып кеткенде үлкен пайдасы болады. Өйткені пайғамбарын таппай қалған кезде халық бұрынғыдан бетер сасып, бұрынғы тас пұттарын қиратып, өздері бүкіл пайғамбардың айтқан сөздерін естеріне түсіп, жан таласып, өздері әрекет жасап, өздері құлшылық ете бастайды. Өйткені басшысыз қалу деген өте қиын нәрсе ғой. Бұл нәрсенің діннің жөн жосығын білмейтін елге келіп тұрған пайғамбарсыз қалу деген нәрсе әсіресе апаттың алдында әрине өте үлкен қиындық. Тура сол нәрсенің өзі Нинева халқының жаппай қайтадан тәубаға келіп кешірім сұрап дұрыс жолға түсуіне себеп болған делінеді. Сондықтан кеше де айтқанымыз секілді алдыңғы күні де біз айттық, адам атаның бір ғана жаңсақтығының арғы жағында бүкіл адамзаттың тарихы, өркениеті, адамзаттан шығатын бүкіл ұлылар, ғұламалар, пайғамбарлар, солардың ғибраттық хикметті істері тұрған еді деп, тағдырда жазылған дүниеде деп. Сол секілді Жүніс пайғамбарында бұл ісі қылығы тағдырда жазылған дүние ретінде және Нинева халқының жаппай дінге қайта келуіне себеп болған іс-әрекет ретінде бағаланады. Сонымен қысқаша айтқанда Жүніс пайғамбардың оқиғасы осындай. Баршаңызға да жаңадан қосқан қош келіпсіздер дейміз. Біз бүгін аздап кештеу қосылдық, оның себебін айтып өттім. Бүгін біздерде локдаун жариялануына байланысты өте көп қарбаласты жағдайлар, өте көп іс-шаралар болды. Сондықтан біз де сіздерге 20 минутқа жуық кешігіңкіреп қосылдық. Ештеңе етпейді, ары қарай тағы да эфирімізді кешегідей жалғастырамыз. Канзул Арш дұғасы туралы айтыңызшы дейсіз, оны біз кеше айтып қойғанбыз. Жаңағы тұлғаны білсеңіздер болса жаз жүресіздер ме? Қандай тұлға туралы сөз айтып отырғандарыңызды білмедім. Жалпы айналайын оқырман, сіздерге өтініш, егер біз пайғамбарлар туралы айтып жатқан кезде немесе басқа да әулиелер туралы соншама хикметті хикаяны өзіміздің де сіздердің де уақыттарыңызды алып айтып жатқанда осы дүниеде өмір сүріп жүрген біреулер туралы әңгіме айтып жатсаңыздар, ол өте өрескел іс. Мүмкін сіздер де пайғамбар туралы айтып жатқан шығарсыз, мен көрмей қалдым, оны білмей қалдым, бірақ дүниеуи нәрселер туралы айтпасаңыздар екен. Дұғаны береміз, уайымдамаңыздар, дұғаны осы жазбамыздың соңына міндетті түрде қосамыз. Қазақша мағынасында айттық, жазамыз. Біз күн сайын егер сіздер тек қана эфирге кіріп қоя салмай, парақшаны да оқып жүрген болсаңыздар, біз әр бір күнгі дұғамызды арабшасымен де, қазақшасымен де қоса күнде беріп отырмыз. Ол нәрседен құр қалмау үшін күн сайын жазбаны, яғни постты оқып тұрыңыздар. Барлығы 100% беріліп жатыр. Жақсы, енді ары қарай жылжиық. Дұға сол дұға, кейін қайтадан болады. Тарих қайталануы әбден мүмкін, абай, неге болмасын? Тарихта сан түрлі, дәл солай болмаса да ұқсас оқиғалар бола береді. Мысалы, кешегі осы 2-3 күн айтылған нәрсенің өзінде де, хикаялардың өзінде көріп отырсаңыздар, қаншама ұқсас оқиғалар болды. Бір ғана Мұса пайғамбардың өзінің өмір тарихында, өзінің қауымының тарихында қаншама оқиға, ұқсас оқиғалар қайталанды. Дәл-ме-дәл бірін-бірі көшірмейді, бірақ ұқсас оқиғалар өте көп. Салих пайғамбардың қауымы да мысалға Алла тағаланың берген, келтірген мұғжизасына пайғамбар арқылы мойын сұнбай, дінге бой сұнбай, ол қауымда ешбір ескерту тыңдамай қандай жазаға ұшырады. Нұхтың қауымы қандай жазаға ұшырады? Топан су қаптады кезінде бүкіл жер бетін топан су қаптап, тіршілік жойылып барып қайта жалғасты имандылардан. Одан кейінгі басқа да қай пайғамбарды алсаңыздар да, кешегі Мұса пайғамбардың да ғибратты оқиғасын көрдіңіздер ғой. Ең имандылар ғана қалып, ең соңында қаншалықты деңгейде адамдар тазару жолдарынан өткені. Басқа пайғамбарлар дәл солай,
Жақып пайғамбардың кезеңінде де, Ибрахим пайғамбардың кезеңінде де болды. Лут пайғамбардың азғындыққа салынған қауымы қандай үлкен жаза тартты, жойылып кетті жер бетінен. Сол секілді дүниелер көп болған. Тарихта ұқсас оқиғалар болады. Енді ол тарих құдайдың ісі деп ең атақты бір кездерге тарихшы Тойнбидің өзі айтқан. Тарих құдайдың ісі. Әрі бері әбден зерттеп тарихты, тарихтың теориясын жасап, қаншама нәрсені теорияға салып, сыйғызуға тырысып, мынадай оқиғалар, мынадай жылдамдықпен, мынадай уақытта қайталанды, мынау мынаның салдарынан себебінен деп қанша дәлелдеуге тырысса да, мүлде дәлелдену мүмкін емес, адами логикаға жатпайтын, тек құдайлық логикамен ғана дәлелденетін тарихта өте көп оқиғалар болған. Соның бәрінің соңында атақты ғалым Тойнбидің өзі, тарихтың ең мықты теоретигінің өзі, тарих құдайдың ісі деп мойындаған. Сол айтпақшы, тарих құдайдың ісі. Көп рахмет, Сәния. Алла разы болсын, тыңдап, постты оқып және конспектілеп отырмын деп. Алла разы болсын баршаңызға. Эфир қазір сақталмайды, өйткені біздің парақша көтере алмайды эфирді. Кейін бірте-бірте, бәлкім 15 минуттан артық қойылмайды ғой парақшаға, білесіздер. 15 минуттан аз-аздап үзіп салып отырамыз, бірақ толығырақ нұсқасын YouTube каналға қоюға тырысамыз. Жақсы, ары қарай жүрейік. Қандай дәстүр туралы айтайық бүгін? Әр күн сайын қазақтың бір тағылымды дәстүрі туралы айтатын едік. Қандай дәстүр туралы айтайық? Көп айтылатын таласты дәстүрлердің бірі, қанша айтсақ та оқырманы ұмытып қала беретін дәстүрлердің бірі, келіннің сәлем салу туралы айтып көрейікші. Ең оңай, ең жеңіл ғана ұғым, бірақ сонда да ұмытып қалады. Бұл да кеше айтылғандай, өткен ғасырдың әңгімесі. Біздің осы салада жұмыс істеп жүрген 25 жылымыздың 5 жылы 26 жылымыздың 5 жылы өткен ғасырда өтіп кеткен. Сол өткен ғасырда біз осы келіннің сәлем салуына қатысты басқасы орамал, жаулық, көйлек, көншек, қазақтың ұлттық киімі тағы басқа туралы әбден жазып, таразылап, мақалалар бәрін жазып, бәрін ретте көп ақпаратты беріп, миллиондаған халықтың арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізсек те, әлі күнге шейін аспаннан түскендей сол нәрсені ұмытып қала беретін адамдар бар. Әлі күнге дейін хиджаб қазақтың ұлттық киімі деген әңгімені айтып отырған адамдар бар. Әлі күнге дейін қазақтың ұлттық киімін төгілдеп түстей алмай жүрген адамдар бар. Мен сондай да таң қалам. Сонда бұл халық өмірінде кітап оқымаған ба? Өмірінде теледидар көрмеген бе? Өмірінде дін саласына қызығып, діни кітаптан немесе діни сайттан, дін саласындағы мекемелерден ақпарат іздемеген бе? Сол баяғы әңгімемен дінді психологтардан сұрап жүре берген бе деп әлі күнге дейін мен қайран қалам. Дінді іздеген адам дін танушылардан, діни сайттардан, діни мекемелерден іздер болар еді. Парақшадағы әркімнің алып қашты әңгімесінен емес. Бірақ өкінішке орай көп деген адам инста парақшамен шектеліп қалған. Ал инста парақшада көп деген адамдар өздерінің бәлкім аудиториясын жинау үшін, бәлкім беделін көтеру үшін, бәлкім басқа да әртүрлі мақсаттармен, бәлкім өзінің білген аз ғана дүниесін бір кемел білім ретінде санап солай жаңсақ түсініп қалған шығар. Сөйтіп дін туралы білген де білмеген де айта берген ақырында біздің халық қатты шатысып өте көп қателіктерге бой ұрғызған. Соның салдары мінекей әлі күнге дейін шариғаттағы дұға мен шариғатта бекітілмеген дұғаны білмейміз. Әлі күнге дейін хиджаб қазақтың киімі ме жоқ па деп таласамыз. Әлі күнге дейін ең қарапайым қазақтың дәстүрлерін, ақ адал шариғатқа сай дәстүрлерін қайдан шыққан, дінге қарсы емес па, ширк пе, бидғат па деп отыратын жайымыз бар. Ол енді көп жағдайда өзіміздің дұрыс іздене алмай қалғандығымыздың салдары. Сонда да болса сол оқылықтың орнын толтырайық деп біз де шаршамастан айтумен келе жатырмыз. Сіздер де шаршамастан тыңдап ала қойыңыздар. Аз ғана сөз қазақтың келінің сәлем салу деген дәстүрі туралы. Келін не үшін сәлем салады? Келін не үшін сәлем салады деген сұраққа бір жауап беріп көрейікші, қанекей. Құрметті оқырмандар, пікірлеріңізді бір ауыз жаза қойыңыздаршы. Келін не үшін сәлем салады? Я дұрыс айтасыз, Мира. Инстада туғанға ұқсап жүр ғой біреулер деді. Бүгін тағдыр туралы айтамын дегеніңіз, айтамын. Тағдырға әлі келеміз. Қайда әлі? Эфирдің басталғанына 25 минут уақыт өтті. Кейін қосылған оқырмандар, кейін YouTube каналға қойылғанда көріп аласыздар, немесе ертеңгі постта, не бүгінгі постта біз қандай дұғалар туралы сөз болған түгел айтамыз. Бата алу үшін, бәрекелді, сұрақ қойылды. Сыйластық үшін, деді, келін неліктен сәлем салады? Бата алу үшін, жақсы, салт, яғни дәстүр сақтағандықтан, дұрыс ол да, бата алу үшін, деді, бата алу, сый құрмет, жақсы, мен пікірлерді оқып отырмын, бата алу үшін, үлкенге құрмет, өте жақсы.
күйеу тірі екендігін білдіреді деп айтып жатады деп па? Жақсы. Үлкенге құрмет, сыйластық үшін, үлкендерді әулетті сый құрмет көрсету жақсы, ерінің амандығы үшін жақсы, кішіпейілділік дәстүр, үлкендерге құрмет жақсы, үрмет көрсету, баталу, азамат аман екен білдіру, келген еліне құрметін көрсетіп батасын алады, өте жақсы, үлкендерге сәлем беру дейді, күйеуінің амандығын тілеп дейді, қайын жұртқа деген сыйластық дейді, көпшілікке құрмет көрсету, амандасқан ғой дейді, шаңыраққа сәлем, жолдасының амандығын тілегені үшін, күйеуінің амандығы үшін сәлем салады дейді, ерінің жолы үшін іске дейсіз ба? Әлде қате басылып кеткен ба? Үшін деп айтамын деп, ары қарай Ушинскийдің аты жөні басылып кетті ау деймін, көкірегін көтермеу үшін дейсіз ба? Амандасу, үлкенді сыйлау, құрметтеу. Жақсы. Баршаңызға көп-көп рахмет. Я, ең көп айтылған нәрсе, ең дұрыс түсінік ол құрмет туралы түсінік. Шынында да құрмет деген құндылық біздің ұлттың қанына сіңген құндылық. Бір қызығы сол құрмет дегенді біздің халық кез келген нәрседен байқатып көрсетіп отырады. Мысалы, көне біздің романдарды оқысаңыздар, әңгімелерді оқысаңыздар, қарапайым бір іс-әрекеттің өзін құрметтің көрінісі ретінде қарайды. Мысалы, пәленше қонағына кесесін өзі әперіп құрмет көрсетіп отыр еді. Көрдіңіздер ме? Қонақтан, қонақ бар уақытта төрге отырады, содан бір саты төменде отырып, үйесінің, жасы үлкен кісінің сол қонаққа кесені біреу құйып бере жатқан шайдан шайдың кесесін алып беруінің өзі құрмет болып саналған. Кесесін өзі ұзатып құрмет көрсетіп отыр дейді. Кебісін салып құрмет көрсетті дейді. Яғни қонақ шығып жатқан кезде қонақтан бұрын шығып кебісін туралап қойып, әдетте кебіс деген ары қарап тұрады, ол туралап қойғанның өзін құрметтің белгісі, кішіпейілділіктің белгісі деп қарайды қазақ. Сырттан қонақ келгенде, адам келгенде болса да, жасы үлкен болсын, адамдар келген кезде дереу алдынан шығып қарсы алып, атының тізгінін ұстап, қонақты қолтығынан демеп түсіріп жатады, оған қолына су құйып құрмет көрсетіп жатады, үйге кіріп жатады, тіпті тамақтың үстінде құрмет, ол иен тегін құрмет, алдына қой сойып, бас асып, неше түрлі қазақтың салтын дәстүрін жасап, тіпті шығар кезінің өзінде қонаққа сый сияпат беріп, бұйым тайын сұрап дегендей, қонақтың тіпті жалпы адам баласының кіргеннен шыққанына деген қазақта құрмет деген бір ұғыммен сол құндылыққа бөлініп жатады. Сондықтан біздің халық үшін құрмет деген құндылықтың орны ерекше. Сол ерекше құндылықтың ерекше көрініс тапқан бір түрі келіннің сәлем салуы. Оның ұсынында тұрған ең басты нәрсе осы құрмет деген нәрсе. Келіннің сәлем салу деген сөзді біз жаттап алғанбыз, ал негізі қазақта барлық адам сәлем салады. Қыз да сәлем салады, ер азамат та сәлем салады, жасы үлкен ақ жаулықты ана да сәлем салады, ақсақал қарт та сәлем салады, бірақ әрқайсысы өзінің орнымен сәлем салады. Ақ жаулықты ана жасыл ғайып қалса да, өзінің алдынан жолы үлкен адам кездесіп қалса, жол үлкен қайнағасы немесе жол үлкен басқа адам, оған еліп сәлем салады. Мен 60-тан астым ғой, сәлем салмай қояйын, енді болды ғой, осы үйге қызмет еткеніме 40 жыл болды ғой, демейді ешқашан. Тура сол секілді 60-ты алқымдаған, 70-ке жеткен қария болсын, топқа кіргенде бір топ адам отыр, көпшіліктен үлкен емессің деп қолын кеудесіне қойып, ассалаумағалейкум деп сәлемін салған. Жас жігіттер болса болмаса, үлкендерге де тура солай сәлем береді. Бірлік екі адам кездессе де солай сәлем береді, топқа кірсе де тура солай сәлем береді. Қыздар да, қыз балалар да, үлкендер өкеле шыққанда жолын кеспей тұрып, тізесін сәл бүгіп бас басын иіп сәлем береді. Міндетті түрде ол иығымен еңкею шарт емес, келіндер секілді сәл ғана болса да басын бүгіп ізетін жасап сәлем береді, тізесін сәл бүгіп сәлем беру болған. Демек қазақта сәлем бермейтін адам жоқ, бірақ соның ішінде ерекше сәлем, ерекше үрдіс ол келіннің сәлем беруі. Ол сол ең алдымен үлкен құрметтің белгісі. Келген жұртқа өздеріңіз айтып отырғандай шаңыраққа сәлем салу, өздеріңіз айтып отырғандай ерінің амандығын тілеп, дүниеден өткендерге де дегендей құрмет көрсетіп, айналасындағы жұртқа жұрттың батасын алу үшін соларға қызмет ретінде де қарап, соларға деген кішіпейілділік ретінде қарап келін сәлем салады. Тұнып тұрған құрмет деген үрдіс бұл. Ал енді келіннің сәлем салу ширк пе, Аллаға серік қосу ма деген адамдар сонда не ойлап жүр, нені айтып жүр? Бұның көпшілігі де дүмше молда дін бұзар дегеннен шығады. Дүмше молда өзі діннің хикметін, ғибратын білмеген соң, көрінгеннің айтқанына еріп жүріп адамдар осылай байқаусыда адасып қалады. Адасып қалса да ол бәрібір өзіне тән қателік, өзіне тән күнә дегендей
Сондағы ол адамдардың сол дін мұзарлардың не деп айтқан еді? Олар айтады, келін деген иіліп сәлем салғанда жаңағы сәждедегі рукуға жығылу дегені білесіздер ғой, тізеге қол қойып иілу деген сәждедегі. Тура сол жағдайда сол нәрсені қайталап тұр ол. Демек ол Алланың орнына, атасына құлшылық жасап сәждеге жығылып жатыр еді. Сәждеге жығылып жатқан ешкім де жоқ, бірақ соған құлшылық жасап тұр, қайын жұртына құлшылық жасап тұр, адамдарға құлшылық жасап тұр, Аллаға серік қосып тұр деп Құдайдан қорықпай айтатын адамдар бар. Шын мәнінде келіннің сәлем салуының Аллаға серік қосуға үш қайнаса сорпасы қосылмайды. Не себептен туындағанын айттық, көріп біліп отырсыздар ол нәрсені. Ал енді бұл нәрсеге қатысты алыстан жақыннан қиылысатын қандай да бір хадис бар ма дегенде, ислам танушы ғалымдарымыз бір ғана хадисті келтіреді. Ол хадистің өзі де әлсіз хадистер санатында жатады. Пайғамбарымыздан сахабалардың бірі сұрайды. Бізден біреу дейді, яғни арабтар осылай сөйледі. Бізден біреу деп сөйледі. Оның мағынасы біздің біріміз, біздің арамыздағы бір адам деген сөз ғой. Біздің арамыздағы бір адам басқа адаммен жолыққанда, яғни бір мұсылман бір мұсылманмен күн сайын жолыққанда иіліп сәлем беру керек пе деп сұрайды. Күн сайын жолыққанда туралы әңгіме. Сонда пайғамбарымыз жоқ дейді. Әрине, ертелі кеш еркектер бір-біріне иілетте жатуы шарт емес қой деген ұғымда. Жоқ дейді. Құшақтасып көрсе ме дейді? Жоқ дейді. Қол алысып амандаса ма дегенде иә дейді. Сонда бұны талдаған ғалымдар не дейді? Ол жерде ғалымдар былай дейді. Біріншіден, бұл жерде ешқашан адамдар бір-біріне иіліп құрмет көрсетуге болмайды деген сөз тұрған жоқ дейді. Бұл жерде сахабаның сұрағының ниеті не еді? Сахабаның сұрағы күнде адам пәлен рет көрсет. Көріскен сайын бір-біріне сүйтіп отыру, иіліп жату шарт па? Бір-біріне құшақтаса беру шарт па деген мағынада. Пайғамбарымыз оны жоқ деді. Күн сайын көрген сайын қол алысып амандас. Сол жеткілікті деді. Ал алыс сапардан келген кезде сахабалар да бір-біріне иіліп сәлем берген, сахабалар да бір-біріне құшақтасып көріскен, пайғамбар да жақындарына құшақтасып көріскен. Ол айтылғандардың ешқайсына тыйым салмаған, салынбаған тыйым. Бірақ күн сайын соны жасай беру шарт емес. Күн сайын көріскенде қол ал, амандас. Мұсылмандықтың өзін жөнімен бізде ер адамдардың амандасу салты ғой, ол енді мұсылмандардың жөнімен амандасу керек деген нәрсені айтады. Күн сайын осылай жаса. Ал алыс сапардан келгенде қалай құшақтап көрсесің, қалай иілесің, ол өзіңнің еркіңде деген ұғымда. Біріншіден, ислам танушы ғалымдар бұны осылай деп айтады, талдайды. Және екіншіден, бұл әлсіз хадис дейді. Оның деректері әлсіз хадис деген иснады, яғни тізбегі, жеткізушілердің тізбегі толық сақталмаған хадис деген сөз. Ондай хадистерге сүйеніп үкім берілмейді әдетте. Сонымен екінші бір нәрсе бар. Осы заманауи ғалымдардан да, енді араб елдері де біз көтеріп жүрген сауалдарды әлімсақтан бері көтеріп келе жатқан елдердің бірі ғой. Оларда да осындай сауалдар туындаған. Сонда Мысыр халқын мысалы, әншілер сахнада иіліп халыққа сәлем беріп жатады. Осы дұрыс па? Аллаға серік қосу ма деп оларда шыққан ғой. Оларда енді келін сәлем салмайды, әншілер сәлем салады. Сәлем береді халыққа. Сонда атақты мысырлық ғұламалардың бірі Атия ибн Сакрдың өзінің берген пәтуасы бар. Ол айтады, пайғамбарымыздың хадисін келтіреді. Пайғамбарымыздың иннама амал бинния деген хадисі бар. Яғни амалдар ниетімен қайырлы, ниетіне қарай бағаланады деген ұғымдағы хадис. Сол хадисті келтіреді Атия ибн Сакр, және айтады, бұл жердегі ниеті не еді? Әншінің ниеті не осы амалды жасауда? Аллаға серік қосу емес, өтіп күнәға күпіршілікке батайын деп тұрған жоқ. Ол жай ғана халыққа құрмет көрсетіп отыр. Оның ниеті сол. Сондықтан ол жерде ешқандай Аллаға серік қосу жоқ дейді. Тек жаңағы ширкте рукух деңгейіндегідей соншалықты қатты иіліп қолын тізесіне қойып дегендей, тура сол намаз үстіндегі іс әрекетті жасамау керек дейді. Қолды тізесіне қойып сондай жағдай иілмеу керек, тура намаздағыдай әрекет жасамау керек. Ал жалпы иілу, құрмет көрсету, тағы басқа кішігірім сәлем түрі, оның ешқайсысы да Аллаға серік қосу емес. Ол қарапайым ғана құрмет деп Азум айға білеген Мысырдың атақты пәтуагер ғалымдарының өзі айтып отыр. Сондықтан ай күннің аманда біздің адасымызға да ешқандай жөн жосық жоқ. Сонымен ары қарай жылжысақ, жалпы осының арғы жағында, осындай құрмет салттарының арғы жағы қаншама отбасын сақтап қалатын, қаншама сыйластыққа себеп болатынын білесіздер. Тіпті кішігірім бір бірімен жүзі жараспай жүрген, жүз шайысып жүрген адамдардың өзі келіндік жолын сақтап, немесе кішкене жасы үлкен абысын болса басқа да түрлі түрлі жолын сақтап сәлем беріп отырғанда қаншама көңілдегі тоң жібиді. Отау үйден келіп келін таңертең сәлем бергенде кешегі күнгі кішігірім кірбеңдердің көңіл арасы ізі шайылып кетеді дегендей, бұл өзі өте көп адамдардың арасын жақындастыратын бір амал.
Әрине, оның арық жанда қазақи дүниетанымен бұл ерінің амандығын тілеу, бұл шаңыраққа деген құрмет, ол отбасын аман болуына деген келінің бір кішілік тілеуі деген нәрсетті айтуға болады. Оның барлығы да дұрыс. Оның әрқайсының өзінің орны бар. Енді бір нәрсені айтайық та, дәстүрге қатысты әңгімемізді тоқтатайық. Ол нәрсе не еді? Мысалы, келінің сәлем салуын Аллаға серік қосумен ұштастыратын нәрсе, ұштастырғысы келетіндердің пікірі жаңағы айтқан рукуға жығылу дегенді айтып едік. Ал енді рукуға жығылу үшін адам не істейді? Намазда рукуға жығылу үшін адам не істейді? Ал келін салу үшін, келін сәлем салу үшін не істейді? Соны қарап көрейікші. Рукуға жығылу үшін, алдымен намазға тұру үшін адам ниет етіп барып дәрет алады. Мұсылман баласы ниет етіп дәрет алады. Әжетханаға барады айтылатын сөз бар. Дәрет үстінде айтылатын ниеттену бар. Қаншама сөздер бар. Одан шыққаннан кейін айтылатын сөз бар. Одан айтылатын пайғамбарымызға салауат бар сүннеттің жолы бойынша 10 рет. Одан аман есен келіп, жайнамазыңды жайып, сүннет киіміңді киіп, намазға тұрып болғаннан кейін намазда айтатын тәкбірің бар. Намазда айтатын субханака деп басталатын дұға бар. Намазда одан кейін одан кейін айтылатын Фатиха сүресі бар, одан кейін Зам сүре, яғни қысқа сүрелердің бірі бар. Соның бәрін орындап болғаннан кейін барып, сол Хақ Тағаланың аянымен үйретілген әдебімен екі қолын тізеге қойып, рукуға барады. Аллаға солай алдымен рукух жасайды, содан соң сәждеге жығылады. Ал енді атасына сәлем салайын деп жатқан келін барып, арнайы атама сәлем салып, балаға серік қосуға ниет еттім деп, алдымен сол үшін барып, дәрет алып, сол үшін сол жолдардың бәрінен өтіп, сол үшін салауат айтып, сол үшін жаңағы тәкбірін айтып, атасының алдына жай намазы жайып кеп жіберіп, тәкбірін айтып жіберіп, одан жаңағы Фатиха сүресін оқып, одан қысқа сүрені оқып, одан соң атама сәлем салып, аллаға серік қосуға ниет еттім деп рукуға бармайды ғой. Сондықтан тек қана осы жасалып жатқан нәрселердің жасалу тиіс нәрседі ғана ойласаңыз, тура сол баяғы үш қайнаса сорпасы қосылмайтын, бір баудан келетін, бір таудан келетін нәрсе екеніне көзіңіз жетеді. Келінің сәлем салуы өз алдына бөлек тұрған өзіндік үлкен ғибраты бар, хикметі бар қазақтың ұлағатты дәстүрлерінің бірі. Жақсы. Қысқа ғана уақыт, міне, арамызда дереу дүниеуи мақсаттарды тықпалап жіберіп, жарнама жасап жатқандар бар екен. Қанша жерден рухани марафон деп әуірі болып, ен тегін қайырымдылық үшін деп жасап, қасиетті айдың сауабынан адамдар қорғалмасын деп жатсақ та, дүниеуи мәселелерін салып жіберіп, араға жарнама жасап жатқандар табылып жатыр екен. Қызығы, біреудің үйі өртеніп жатса, біреу жүгіріп барып қойының басын үйтіп жатыр деді. Бостан босқа жанып жатқан от қой деп. Тура сондай тірлік қой біздікі. Жесір әлем әйел сәлем салу керек па? Білесіз бе, тура осы жерге келгенде жалпы мынау жолдасының 40-ы 100-ы өткенге дейін кешесі жылы өткенге дейін жылдық асы берілгенге дейін әйел бәрібір сол елде отырады, қара шаңырақта отырады, артын күтеді. Жылдық асы берілгеннен кейін жесір жас болса оған рұқсат беріледі. Бірақ әдетте қазақта бөлек салт бар, білесіздер, әмеңгерлік деген салт бар. Аға өлсе ініге мұра деп жесірді қаңғытпау үшін, оның қолындағы балас шағаларды басқа бір жұртқа телім-телім етіп кендіретпеу үшін, тірі жетім етпеу үшін, сол елдегі мүмкіндігі жағдай бар, соны өз баласындай көріп асырай алатын адам әдетте екінші, үшінші әйелдікке, әмеңгерлікке алып жатады. Онда да шамас шарқы жағдай бар адам. Ондай адам болмаса, немесе ондай адамға көңілі толмаса, өзінен кейінгі мәселен жетіп отырған қайнысына әдетте қосады, көп жағдайда солай болады ғой. Әлі үйленбеген қайнысына қосатындай болады. Жеңгедей алған әйелі деп айтады ғой қазақта. Сондай бір, бірақ ол адамдардың ешқайсына көңілі толмаса, онда әйеліне, әйелдің, күйеуі қайтыс болған әйелдің ол елден кетуге құқығы бар, таңдауы бар ондай. Әдетте ондай құқылар өте сирек болады. Көп деген әйел заты өзінің балаларының қамын ойлайды. Ол заманда қазіргідей жұмыс болса болды ғой, бір баланы бірден қып асырармын дейтін заман емес. Ол заманда сайын далада қайдағы жұмыс, тек қана малдының беті жарық, малсыздың беті күн жарық дейтін заман. Ол заманның экономикалық ахуалы мүлде басқа. Біреудің баласы біреуге барып, ол рулық қауым болып тұрған кезде, ру деген нәрсе қатты сақталып тұрғанда, біреудің баласы біреуге бала бола кетпейді ол заманда. Сондықтан соның бәрін ойланғандықтан әйелдер әдетте сол жесір елде ерден кетсе де елден кетпейді деген салтқа ойып, сол елде көбіне көп қалып қойған. Кейбіреулер ешкімге тұрмысқа шықпаса да шаңырағымды бұзбаймын, ерімнің шаңырағын құлатпаймын деп өздері ақ сол жұбайлық антына адалдықпен ақырына дейін сол елде қалған.
Бұл жағдайлардың барлығында әрине келін барлық уақытта сәлем сала береді. Сол қайын жұрттың ортасында отырғаннан соң, сол елдің сол шаңырағын көтеріп отырған соң ерінің, немесе сол елдегі басқа бір адамға тұрмысқа шыққаннан кейін дегендей, ол сол салтты жалғай береді. Ал енді ол елден кетіп қалған әйелге сен кезігіп қалған кезде, жаңа кетіп қалғанда жаңағыдай жағдаймен, жұбайы қайтыс болып, басқа ешкімге жылына дейін күтіп, одан соң ешкімге тұрмысқа шықпай, өзің еркімен кеткен әйел, кездесіп қалғанда сәлем салмай жатса қайын жұртқа, оны ешкім сен сәлем салмадың деп кінәлай алмайды. Бірақ әдетте өзінің әдебімен, жөнімен, жосығымен келіндер сәлем салып тұрады. Ол иманын өзі былай, қазақтың иманын несі өте тереңде ғой. Біздің иманымыз шартты иман емес. Қазақтың шартты иман емес. Баяғы айтыла беретін көйлек, көншек, сақал, балақ тағы басқа нәрселерге байланып болған, формаға байланған нәрсе емес. Қазақтың иманы тура сол секілді құр некеге ғана байланған иман да емес қазақтың иманы. Қазақ иманды деп кімді айтады? Жүзінен, жүрегінен иба төгілген, иман төгілген, нұр төгілген, адами қасиеті мол, ұяты бар, ары бар адамды айтады. Иманы төгілген деп, иманды деп соны айтады. Ал енді біреулер мәселен қаншама құл болып көрінсе де дегендей, жаңағы 5 уақыт намаз оқитын адам болып көрінсе де, істеп жатқан іс-әрекеті мұсылманшыққа сәйкес келмесе, адамдарға қиянат жасап жатса, ұрлық жасап жатса, тонап жатса, тағы басқа бір зорлық-зомбылық көрсетіп жатса, әрине қазақ ондайларды күйіп кеткенде имансыз деп айтады. Сондықтан қазақтың иман туралы ұғымы терең. Қазақ шынымен жүректегі иман деген нәрсеге ден қояды. Иман екі түрлі болады деген пайғамбарымыздың хадисі бар. Бірі тілдегі иман, екіншісі жүректегі иман. Қазақ сол жүректегі иман деген нәрсеге мән береді. Сол секілді жүрегіндегі иманы терең адам аттап түскен алтын босаға меді ғой. Кіммен қарайсаң сонымен ағар деп, сол өзімнің алғаным еді ғой деп, қыздай қосылған қосағым, сүйген жарым еді ғой деп, дүниеден өтіп кетсе де сол жолдасының бұрынғы туған туысқандарына дейін, тіпті оның бүкіл руластарына дейін сәлем салып жүретіндер болады. Ол оның өзінің жан дүниесіндегі тереңдіктің, ибалылықтың белгісі. Басқа да сұрақтарға назар аударайық. Көп көп рахмет, Фатима. Алла разы болсын сізге де. Түріктер не ағып жүр дейсіз ба? Жүрмей қайтеді. Мен де шамасы геопозицияны мен өшіріп қойдым. Түкеңдер кірмей ақ қойсын деп. Бірақ олар топырлап кіріп алады. Енді оның үстіне азды көпті менің жазылған қызмет бабы бойынша жазылған адамдарым бар ғой. Сол кісілердің жазылушылары бар. Бүгінде әуесқойлар тек қазақ дейсіз ба? Ол халықта әуесқой халық бірінен бірі кіріп кете береді, көреді, біледі дегендей. Мына жерде намаз оқитын бөлмеде дүниеден өткен адам суретленіп тұрған қаншалықты дұрыс дейді. Оны біз сан рет айттық қой эфирде. Шамасы жаңадан келіп жатқан оқырмандардың бір шығар. Сан рет айтып қойғанбыз. Намаз оқитын бөлмеде тұрмағаны дұрыс. Қазір өзі сурет ілу деген нәрсе қалып бара жатыр ғой. Сурет дегенді қазір көбіне альбомда сақтайды, жабық шкафта сақтауыңызға болады дегендей. Сондықтан ол үкімі айқын нәрсе. Намаз оқитын жерде, алдыңда, бөлмеде адамның жалпы суреті тұрмағаны жөн. Шариғаттың өзінің оған үкімі айқын. Түрікше жазылғандарға мән бермей ақ қояйық. Тахаджуд туралы кеше айтып қойдық. Біз жалпы бұрын да парақшамызда көп айтқанбыз. Біз сан рет айтып қойылған әңгімелерді қозғамай ақ қоямыз. Бұрынғы материалдарды қарасаң, оп оңай тауып аласыз. Осы заманда да қайнысына жеңгесінің қосқанының куәсі болғанмын. Қазір жақсы семья болып тұрып жатыр дейді. Иә, адам баласы өзі әртекті ғой жаратылысы да. Солай да жақсы жұптасып кететін адамдар болады. Бұл жерде қазақтың бұрынғы салтындағы ең басты нәрсе сол баланы жетім қылмау деген нәрсе еді ғой. Сол бір дана ғибрат енді, бірақ оған құлақ асқан да бар, аспаған да бар дегендей. Қалай болғанда да ерікті бір жола тыйып тастамайды ғой. Ондай оқиғалар болып жатса, ғибратты жақсы оқиға болып жатса, тіпті жақсы. Түрікше жерге мән бермей ақ қояйық, жылдам жоғарыға қарай жүре берейік. Салыстыруды қатырдыңыз дейсіз ба? Енді қайтеміз енді, салыстыру өзі өмірдің бәрі салыстырудан ғой. Ата бабамыз еш білімсіз ақ салт дәстүрді сақтап дұрыс жолмен жүрген дейсіз. Дұрыс айтасыздар, ол үлкен даналық дәстүр. Жалпы біз үнемі айтамыз, ата бабамыздың 1000 жыл бойы өмір сүріп келе жатқан, келесі ұрпаққа да 1000 жыл азық болуға жарайтын салт дәстүрімізге ревизия жасап тергеп тексермей ақ, алдымен соның даналық мәнін, мағынасын ұғып алайықшы. Содан кейін барып соның бәрін қатырып өмірімізде жүзеге асырып қолданып жүрсек, енді не жетпейді, тағы нені толықтыру керек, нені алып тастау керек дегенге сонда мән берер еді деп. Жалпы салт дәстүр, әдет ғұрып, ырым тыйым деген нәрсенің бәрі өзін өзі үнемі
жаңартып жататын құбылыс, өздігінен жаңаланады, ескіргендері жойылады, уақыт ағымына ілесе алмай қалатындары болады, уақыт ағымына ілескендері ары қарай жаңарып, жаңа дәстүрлерде пайда болып жатады. Ол немен бұнымен теңісті деп жатады ғой. Өте дұрыс. Ол жөнінде біз бұрында айттық қой. Пайғамбарымыздың хадисі бар. Мен көркем аудармасымен айтайын бұл хадисті. Сонда дөп түседі. Өйткені көркем аударма деген адамдардың санасына тез жететін әдемі аударма. Мәңгі өмір сүретіндей бұл дүниенің, ертең өліп кететіндей о дүниенің қамын ойла дейді. Екі жақты тең ұста деген сөзді пайғамбарымыздың өзі айтып кеткен. Бұл дүниенің де қамын ойла. Ақ адал асыңды тап, тура жолмен мал тап, бала шағаңды бақ, ешкімді ешкімнен кем қылма. Мұсылман кедейшілік өмір сүрсін деген нәрсе жоқ. Соңындағы тіпті мынадай да хадис бар. Соңыңыздағы мұрагерлеріңізді кедей кембағал күйде қалдырғаннан гөрі бай қуатты күйде қалдырғандарыңыз жақсы делінетін хадис бар. Қазақта айтады, түстік өмірің болса, кештік мал жина деді. Түске дейін өмір сүресің, яғни сенің бір буынның өмірі солай делік. Өзінен кейінгі бір буынға жететін мал жинап кет деді. Өйткені малды адам көбірек жақсылық жасай алар, сауап жасай алар, ең болмаса арып ашып келген қонаққа алдына қой сойып сауабын алса да дегендей, немесе садақа таратса да, әйтеуір малды адам, есті адам, иманды адам болса, оның жақсылық жасауға көбірек мүмкіндігі болады. Деген нәрселер. Қойдың басын етіп жатқан әңгімен айтасыр ма? Е, солай. Бұны мен жиі айтамын. Біреудің үйі өртеніп жатса, біреу жүгіріп барып қойдың басын етіпті деп. Ондай нәрсе көп болады. Періштелер туралы бүгін айтпай қояйық, өйткені біз сіздер біздің бағдарламаны білесіздер ғой, оқып жүрген болсаңыздар күн сайынғы постты. Бағдарламамызда өзі нақты-нақты 7 бөлім бар. Сол бөліммен жұмыс істейміз. Ал періштелер туралы уақыты келгенде айтамыз. Тағы да эфирлер болады ғой алда. Біз осыған дейінде талмай бір жыл бойы ен тегін эфир өткізіп келе жатқан адам, бұдан кейін де Құдай өмір берсе, ақырына дейін өткізе береміз ғой. Рамазанның кезінде де одан кейін де күн ара біздер эфирге шығамыз. Кейде 3 күн сайын шығамыз эфирге. Сол кезде бұйырса тағы да айта жатармыз. Рухани таным сабағымыз бар алда. Емшіге дем салдыру дұрыс па? Қандай емші болғанына байланысты, ислами жолмен оқитын, қолына Құран ұстап отырған, Құраннан сауаты бар, ілімі бар, білімі бар, тек қана шариғат жолымен емдейтін ақ адал емші болса, болады. Ал шариғат жолына әр нәрсені қосып, біреу барып нумерологияны, біреу барып картаны, таросын қосып, оның қасына құмалағын қойып, мен көзім көріп тұр, сенің қасына ата-бабаларың келіп тұр, менің құлағыма сыбырлап тұр десе, онда күмәндана беруге болады. Емшілердің ішінде де таза мұсылмандық жолмен жүріп жатқан емшілер бар. Бізде қазіргі емшілік курста өзі негізгі мақсаты тек ислам құптаған емнің жолын ғана үйрету ғой. Оның өзі өте үлкен ілім, тереге теңіз ілім. Оның да бір бөлігін беріп үлгереміз, беріп үлгермейтінде қанша нәрсеміз бар. Сондықтан бұл нәрсе қаттырақ қызықтырса, емшілік бақсы балгерлік туралы рухани таным сабағында толығырақ айтамыз. Бұл айтқанымыз қысқа ғана мәлімет, қалғаны алда тағы да айтылады. Мен жоғарыға қарай жүріп жатырмын, сұрақтарды қолмен жылыштып отырып, көруге тырысып отырмын. Мұса пайғамбардың дұғасын жазып қойдық қой. Сіздер постты оқымайтындарыңызды өстіп көрсетіп қоясыздар да. Осы 2-2.5 сағаттай бұрын салдық қой жазбада. Соңында Мұса пайғамбардың дұғасы деп арабшасын, қазақшасын бәрін жазып қойдық. Оқу керек, парақшаға қарау керек. Ұяттан жүрдей адамдар ғой, сондай адамдар да болады енді. Қайтесіз. Дүниеге қарамаймыз бәрібір дейді. Бәрекелді. Қарамаңыздар. Қожа Насырлар ғой дейсіз ба? Қожа Насыр айтпақшы, Қожа Насыр демекші, біз сабағымызға тұрақты түрде қатысқан адамдар жақсы біледі. Біз сабақтарда өте көп анекдот айтамыз. Соның ішінде Қожа Насырдың анекдоттарын көп айтамыз. Өйткені Қожа Насыр нағыз сопы, нағыз тақуа адам болған. Оның қарапайым анекдоттарының арғы жағында үлкен мән бар. Осы эфирді пайдаланып бір анекдот айта қояйықшы, Қожа Насырдың анекдотын. Бір күні былай қарасаңыз, қыран топан күлетін нәрсе емес, жай ғана езу тартатын нәрсе. Өйткені оның арғы жағында үлкен мағына бар. Жалпы анекдот дегеннің өзі ғибратты әңгіме дегенді білдіреді ғой. Қожа Насыр бір күні көшеде келе жатса, жерде жатқан сәлдені көріп қапты. Енді дағарадай сәлде жатқаннан соң алғанда қағып сілкіп баста кие салған ғой енді. Өйтпесе Қожа Насыр бола ма дегендей. Қағып сілкіп киіп алып, ары қарай кетіп бара жатса, бір көшеден айнала берсе бір әйел алқын жұлқын боп қуып жетіп, молдеке, молдеке, тоқтай тұрыңызшы деп айтады дейді. Ой, не болды десе, бала алыс қалада оқитын баламнан хат келіп еді, оқып беріңізші деп. Қара танымайтын едім деп, енді ол заманда екінің бірі қара тани бермейді ғой.
қозынашы қожынасыр айтқан ғой, ойбай шырағым, менде әріп танымаймын, менде қара танымаймын деп сөйтсе, түу молдеке оқи салыңызшы енді деп қоймай деді. Әй, қара танымаймын дедім ғой саған деп қожынасыр, қойшы өзің деп ары қарай жүре берген ғой, сөйтсе соңынан жетіп қоймайды, оқи салыңызшы енді бәлсін бе деп. Сосын қожынасыр да айтқан ғой, айналайын, қара танымаймын дедім, өзің сөз ұқпайтын қандай адамсың, мен саған әріп танымаймын деп отырып оқи алмаймын мен десе, жаңағы әйел айтады дейді, басында дағарадай сәл десе тағы да қара танымаймын деп айтады деп. Сол кезде бар қожа насырдың тарс есіне түсіп кеткен ғой, а айтпақшы бұл сәлдеге жүгіріп келген екен ғой маған емес деп. Сөйтіпті де айтыпты дейді, басына сәлден алыпты да әйелдің басына кигізе салып, ал мәселе сәлдеде тұрса өзің оқып ала ғой деп айтты дейді. Сәлдені ки да өзің оқып ала ғой деп. Сол дағарадай сәлден орағаннан аяқ астынан саған ғылым білім біте қалса, ал өзің көре ғой деген сөз ғой. Бұл нәрсе не, бұның астарында не жатыр? Тура баяғы біз айта беретін форма форма формаға табынған адамдар туралы үлкен мысқыл жатыр, үлкен ғибрат жатыр. Айналайын, бір жапырақ шүберекпен, дағарадай сәлдемен, тағы басқа нәрсемен өлшенбейді иман дегенде, білім дегенде онымен өлшенбейді. Сәлдеді көшеден тауып киіп алу да мүмкін дегенде, сол секілді тағы басқа иманның формаларын сән ішінде киіп ала салуы мүмкін, өзін көрсету үшін де киіп ала салуы мүмкін. Оның барлығы міндетті түрде бір керемет нәрсенің өлшемі деген сөз емес. Формаға қарама, мазмұнға қарама. Қара, мазмұнға қара, жүрекке қара, адамның іс қылығына, мінез құлқына қара, адамның мәмілесіне қара, адамның етіп жатқан адал әрекетіне қара. Сонда ғана шынайы иман ба, жоқ әлде шайтани нәрсе ме, анық ұғасың деген сөз ғой. Әрине қазақ ешқашан, біз ешқашан сыртқы көріністің мәнін жоққа шығармаймыз, ол да өзінше бір жосын, кеше де айтқанбыз, орындай алсаңыздар, құба құп сыртқы көріністі сақтай алсаң, орамалды тағалсаң, құба құп, егер қызметтің басқа соға мүмкіндік беріп жатса, тіпті жақсы, ол былайша айтқанда шариғаттағы нәрсені орындаған болып шығасың, ал егер оған мүмкіндігің болмай жатса, сол баяғы екі дүниені тең ұстау деген нәрсемен сен де адал кәсібін істеу үшін, сен де ел қатарлы өзінен талап еткен жағдайда жүріп тұрып жұмыс істеуге мәжбүр боласың дегендей. Сол секілді дүние бұлар. Қожекең қатырат негізі. Рахмет баршаңызға. Алда алжа уақыт. Емшіге дем салдыру күнә емес пе дегенге жаңа жауап берді. Емші қандай мәселе сол жерде? Негізінен алғанда емшіге барып әуре болмай ақ мешіттерде молдалар отыр, имамдар отыр, діннің жолымен жосығымен жүріп жатқан, міне сол адамдар да дем салады, солар да тура құран аяттарымен, құранда білдірілген шариғаттың жолымен дем салады, оларға да дем салдыруға болады. Біз көбіне көп солай сілтейміз. Қазақы дәстүрмен жүрсек ешқандай адасу жоқ болар еді, жалғыз ел шығар соғыссыз дінді қабылдаған, өйткені біздің дәстүрмен шариғат бір жерден шығады деді. Әрине қазақы дәстүрмен жүрсек көп нәрсенің хикметіне, ғибратына жетер едік, көңіліміз, дүниетанымыз әлдеқайда кең болар еді. Жалпы әлі де болса талай дәм тұз кезіп, мен кезбем несібем кезет деп талай елдің дәмін тарттық қой. Соның ішінде бәрібір айналып кеп біздің қазақтан көкірегі сара, тілі жүйрік, біздің қазақтан қабілетті халық жоқ екеніне көзіміз жетеді. Ең қара жаяу деген қазақтың өзі кейбіреулердің менмін деп тұрған кейбір ұлттардың өкілдерінен де артық. Соған себеп болған нәрсе тегіміздің тазалығы, кеше айтқан қанымыздың тазалығы, жеті атаға дейін қыз алыспайтын, тіпті 14 атаға дейін де жүре береді ғой бауырымның қызын алуға асықпа деп. Сол тазалық, одан қала берді осы секілді небір дана дәстүрлер. Және ең болмағанда өзі білмесе де білгеннің тілін ала білген қасиеттің өзі де халқымызды таза, текті, ақылды етіп сақтаған. Ақыл деген нәрсенің өзі осы, ақыл үнемі біліммен бірге жүрмейді, кейде ол жалғыз өзі де жүріп қалады. Мысалы, білмеуі мүмкін, бірақ жұрттың айтқанын ең болмаса құлаққа алып, істеме деген істемей жүргеннің өзі қаншама қиындықтан құтқарады адамдарды. Бұрында айттық қой, жақсы болады, жаман болады, ұят болады, тағы басқа болады, оба болады, сауап болады деген ұғымдар бар ғой. Жаман болады деп айтады бір нәрсені атабы әжелеріміз мәселен, не үшін, неге жаман болады десең, ей білмеймін, жаман болады дейді, болды, не үшін екенін білмеуі мүмкін, бірақ өмір бойы оны жасаған жоқ, есесіне қаншама жамандықтан өзі де аулақ болды, соны жасама деп ұрпағында сақтап келе жатыр. Ғибратын, мағынасын білмесе де оған ол ақыл болып тарыды, білімін білмей қалды, бірақ соңғы сол өзі білмесе де білгеннің тілін алды, оның өзі де бір қасиет. Сондықтан өзі білмесін білгеннің тілін алмасын деген ең ауыр қарғыс деп бекер айтпайды.
оразада жындардын бәрі байлаулы болады дегенді айтыңызшы дейді. Ол рас, енді ол жөнінде айтылған шариғатымызда солай бекітілгеннен соң оның солай екендігіне біз күмән келтірмейміз. Бірақ енді адамның жыны дегендер бар ғой, адамның ішіндегі шайтаны бар, адамның ішіндегі шайтандары бәрібір жамандық жасаудан тыймайды, олар жаныңызда жүреді. Бір қауіптісі, сырттағы шайтан өзі жеңілірек танылады ғой жаныңдағы шайтандардан гөрі. Сондықтан олардың да көп іс әрекеттері бар екенін ұмытпау керек. Сондықтан оразаның кезінде қандай рахмет айы болғанымен адам бәрібір 100% құлшылықты қиындықтардан, қауіптен ада деп айта алмаймыз. Ол адамдардың іс әрекетіне байланысты. Бірақ Алланың нұры жауған ай екені рас, көп деген қиындықтардың тыйылатын, тоқталатын, азаятын ай екені рас. Шариғатта айтылып қойған нәрсеге жалпы адам күмән келтірмейді. Бірақ егер басқа да нәрселер орын алып жатса, оның басқа себептерден екендігін түсіну керек болады. Қош келдіңіздер баршаңызға. Солай ма, Мира? Жақсы таусыз. Ләззат Ләз Айтбаева. Кеше бұл мәселе туралы айттық, және біздің эфирімізде, біздің парақшамызда өте көп осы тақырыпта эфирлер бар. Біздің YouTube каналға кіре қойыңыздар да, все видео дегенді баса қойыңыздар, сол 272 видеоның бәрі шығады, ішінде бұл жөнінде бір 20 шақты эфир бар. Шетінен тыңдай берулеріңізге болады. Жоғары жаққа біраз барып көрдік, беташар туралы айттық, бәрі келді. Біз айтпай тұрып та сіздер сұрақ қойып үлгерген екенсіздер, біз де ол нәрсені айттық. Сәлем салу. Көп нәрсе келінің сәлем салу туралы болған екен. Мен жоғарыға қарай сіздерді сұрақтар жылыстып, сұрақтарыңызды көріп жатырмын. Өліктен жылап барып шыққан соң басқа үйге қонаққа баруға бола ма? Жалпы енді қазір баяғының заманы емес қой. Баяғыда көңіл айтып шыққаннан соң баруға болмайды екен деп ұстанатын еді ол нәрсені. Өйткені бұл не нәрсе? Бұл қарапайым ғана, ол шариғаттағы басқағыдағы дүние емес. Қарапайым ғана қазақы болмыстағы қазақы құндылық. Қазақ өз энергия деген нәрсені өте жақсы сезінген ғой. Бүкіл осы адамның бойында болып жататын әр түрлі рухани құбылыстарды да сезінген. Қаралы жерге барғаннан кейін қаншалықты адамның бойында ауыр құбылыстар болатын, психологиялық құбылыстар болатын, адамның біраз ауыр энергияларды қабылдап қалатын қазақ өте жақсы біледі. Сондықтан оны алып, тағы басқа біреудің үйіне апарып жүрме. Одан да үйіңе кеп дәретіңді алып, намазыңды оқып, немесе жаңа сайын далада жүрген елміз ғой, өзіңді өзің солай тазала. Бір нәрсені алып, екінші біреуге апарушы болма деген ұғыммен тыйым салған. Ал негізі қандай да бір бұған байланысты шартта тыйым салған, мүлде баруға болмайды, барсаң күнә болады деген ешнәрсе де жоқ, және ол ешқандай шариғатпен тікелей байланысты да дүние емес. Бұл осы таза рухани психологиялық ахуалдан туындаған тыйым. Қазір мына жерде сажде приложениесінде дейді, зікір деп оқып жүргеніміз зікір емес, әртүрлі дұғалар ма дейді. Зікір деп оқып жүргеніміз, егер зікір деген не? Зікір деген Алланы еске алудың барлық түрі. Зікір деген Алланың егер көркем есімдерін жеке айтып жатсаңыз, ол да зікір. Ля иляха илляллах, субханаллах, немесе әлхамдулиллах деп айтып тәсбих тартып жатсаңыз, ол да зікір. Намаз оқып жатсаңыз, бастан аяқ Аллаға құлшылық етіп, Алланы еске аласыз. Ол да зікір. Сіздің оразаңыз да өзінше зікір, Алланың хақы үшін, Алланың разылығы үшін тұтасыз. Дұға етіп жатқаныңыз, ол да өзінше зікір, өйткені Аллаға дұға етесіз, Алланы еске аласыз. Зікір, зікра деген сөзден шығады, бұл зікір деген арабша еске алу деген сөз. Алланы еске алудың барлық түрі зікір. Бірақ соның ішінде әрқайсының аты бар. Намаз, оның бөлек аты бар. Дұға, оның бөлек аты бар. Алланың көркем есімдері, оның бөлек аты бар. Тәсбих дейді мысалға, субханаллах деген сөз, ол да зікір, оның аты тәсбих. Әлхамдулиллах дегенді айтып отырсаңыз, ол да зікір, оның аты тахмид. Аллаға мадақ айту, шүкіршілік айту. Сол секілді тәкбир мысалға, Аллаху акбар десеңіз, тәкбир деп айтады, оны тәкбір. Алланы ұлықтау ол нәрсе. Ля иляха илляллах деп айту да зікір, Алладан басқа құдай жоқ деген сөз ғой, формулалы сөз. Ол да зікір, ол кәлима шахадаттың бір бөлігі. Сондай формулалы сөз, ол да зікір, оның атын тахлил деп айтады. Сондықтан зікір өте кең ұғым, бірақ әр зікірдің өзінің аты бар. Сон бір-бірімен олар қайшы келеді, шатысады деудің керегі жоқ.
дұрыс нәрселер болса, дұрыс нәрсені үйретіп жатса, біреу Алатаған 99 есімін үйретіп жатса, біреу басқа да дұғаны үйретіп жатса, шама шарқыңызша, жағдайыңызға, қалауыңызға қарай, қажеттілігіңізге қарай орындай бересіз, оқи бересіз. Мысалы, біреуге кешегі Мұса пайғамбардың зікірі маңыздырақ, тілдің тұтықпасын шеше көр деп пайғамбарымыз айтқан дұға. Біреуге дәл бүгінгі көп қайғы қасірет көрген Жүніс пайғамбардың дұғасы маңыздырақ. Біреуге одан да алдыңғы күн айтқан ата анаға кешірім тілеу, ата ана үшін дұға ету маңыздырақ. Біреулерге бұдан кейінгі айтатын дұғалар маңызды болуы мүмкін. Бәрін де қабылдауға болады. Жақсы, біраз жерге дейін отырдық. Енді әлі де жалғастырамыз. Парақшаны шығып кетуім керек жоқ, әлі де жалғастырамыз. Бірақ бір екі ауыз әңгімені не туралы айтайық? Қазақтың күн сайын бір мақалына талдар жасайтын еді ғой. Сабыр түбі сары алтын деген бір жақсы мақалды тауып, сол мақалға талдау жасай қояйықшы. Қиын нәрсе е, сабыр деген. Өте қиын нәрсе, өйткені сабырлы болып жаратылатын адамдар болады, табиғатында байсалды, анау-мынау нәрсеге орынсыз қозғала қоймайтын, тау қозғалса қозғалмайтын дейді ғой, қазақ солай жаралған адамдар болады. Ал одан көп адамдардың көп бөлігі жылдам сөйлейтін, жылдам қозғалатын, жылдам реакция беретін, тез әрекет жасайтын адам болады. Екі түрлі адамдар. Екі түрлі дегеніміз бұл шартты түрде, басқа да сан түрлері бар ғой. Адам көңіл күйіне қарай ауытқиды. Бір кезде сабырлы байсалды болып қалуы мүмкін, бір кездерде күрек жылауықтау болып қалуы мүмкін, жаны нәзік. Бір кезде ашулануы мүмкін, бір кезде басқаша әзілдеп қалжыңдап жүруі мүмкін. Кейбір нәрселер көңіл күйге байланысты кейбір реакциялар солай болады. Бірақ адамның табиғатында кейбіреулер басалқалы, баяу қимылдайтын болып жаралады да, біреулер жылдам қимылдайтын болады. Ол адамдардың көбіне көп жылдам қимылдайтын, жылдам реакция беретін адамдардың көңіл күйде кішкене ауытқымалау болуы мүмкін. Адам әртүрлі. Сондықтан пайғамбарымыз айтады, мысалы, адамдар жалпы сабырға қатысты үш түрлі болады дейді. Сабыр, ашу деген мәселеге қатысты. Кейбір адамдар жылдам ашуланады да, жылдам басылады дейді. Ол жаман емес деді. Адам болған соң ашуланасың. Бірақ жылдам ашуланып, жылдам басылса, ол жаман емес деді. Кейбір адамдар баяу ашуланады да, жылдам басыла қалады деді. Ол мінездің төресі деді. Баяу ашуланып, анау-мынауға қозғала болмайды. Бір қатты кейін кезде ғана ашуланып, бірақ тез басылу мінездің төресі деді. Ең жақсысы деді. Ал кейбір адамдар жылдам ашуланады да, ұзақ уақыт басылмай қояды деді. Ол ең қиын нәрсе деді. Ең жайсыз мінез деді. Демек, пайғамбарымыздың өзі адамды қалыпқа құйып тастайын деп отырған жоқ. Бәрің бірдей осы сабырлы болып қайқайып тұрмасаң болмайды, үйтуге болмайды, бүйтуге болмайды демейді. Әрине, сабыр деген сабыр түбі сары алтын деп қазақ айтпақшы, ол жөнінде дінде де көп айтылады. Тіпті Құранның өзінде де Алла Тағала сабырлылармен бірге дейді. Әрбір нәрседе сабыр, әрбір істе сабыр етуді насихат етеді ислам діні. Пайғамбарымыздың хадистерінде де ол жайлы көп айтылады. Сабыр еткен құлдардың ең адамзаттың адам баласының төресі екендігі айтылады. Дегенмен адам әртүрлі жаралып қойды. Біреу жаңағы айтылғандай темперамент әртүрлі ғой. Өзімізде неше түрлі темперамент бар, адам жаратылысы әртүрлі. Біреу сондай мінезбен жаратылды, біреу сабырмен жаратылды. Бірақ адам баласы бір жақсы өзінің мінезін белгілі бір дәрежеде тәрбиелей алады. Бір қатар адамдар бойында сабыр болмаса да шыдам болады, ақылмен басқамен бірте-бірте уақыт өте келе өздерін сабырға тәрбиеледі. Ол да үлкен бір жақсы дүние, бұл бір үлкен джихад үшін мәнінде. Джихад деген жалпы, о, джихад туралы да біз Құдай қаласа айтамыз келесі жолдары. Джихад ең бір жақсы тақырыптардың біреуі. Джихадтың төресі адамның өзімен, нәпсімен күресі ғой. Ашу да дененің реакциясы. Денеден шыққан нәрсе, ол да нәпсінің қалауы. Сондықтан оны жеңе білу деген ол өте үлкен қасиетті талап етеді. Көп адамға бұл ауыр еді. Баяғыда бір атақты ғұлама болыпты. Ол ғұламаның әкешесізде елде құрметті адамдар болған, өмірі тұрмысы жайлы болған, қалада өскен, ештеңеден қиындық көрмеген дегендей бір кеші дамыған орта ғасырларда өмір сүрген ғұлама ғой, ислам ғұламасы. Сөйткенде өзі отырған да сол шариғатпен айналысып, сабыр туралы 4 том кітап жазған ғой. Өмірінде бір сұмдық ашуланатындай да жағдайлар болмаған, бір қалыпты жақсы өмір сүрген адам. Сонымен елудің жуан ортасына келген, айналасында қаншама шәкірттер бар. Бір күні мешіттен шығып, үйіне келе жатса, шәкірттерінің қоршауында ала көлеңкеде бір мас адам келіпті дағы жаңағын жағасына жармаса кетіпті ғұламаның.
сөйтіпті дағы аузына келген айтып, енді масада моңдыра ма, неше түрлі сөз айтады ғой, неше түрлі сөздерді айта бастаған. Сөйтсе анау кішкене кішкене тартынып шыдаған ғой, түсінбей қалған бастапқыда, бұрын соңды ондай сұмдықты көрмеген дегендей. Бір уақытта ашу көп кеткен ананың басқаларға тіл тиіп жатқасын, әке шешесіне тіл тиіп жатқасын, маскүнемнің бұл да оны жағасынан алып енді айғайды салып бастаған ғой, сала бастаған ғой. Сөйтсе шәкірттері шап беріп ұстай алып ғұламаны, пәленшеке сабыр, сабыр деген ғой. Сөйтсе елең ете қалыпты ғұлама. Сабыр деген сөз енді сабыр туралы 4 том кітап жазғаннан соң әрине оған бірден әсер етеді. А деп таң қалып қарады дейді, сабыр дейсіңдер ме деп. Сөйтіп ой тобай деп айтады деді. Сабыр туралы 4 том кітап жазып едім, бірақ сабыр ету дегеннің қандай қиын екенін қазір түсіндім деп. Сол айтпақшы, сабыр ету өте қиын. Сол үшін исламда айтылады, шын сабыр басқа іс түскен сәттегі сабыр деп, одан басқасы көнбістік дейді. Біздің де бәріміз, көпшілігіміз солай дейміз, басымызға іс түскенде әйелбіз, басқамыз, ашуланып айқайлап аламыз, немесе жылап аламыз, күйіп пісіп жүреміз, неге бұлай болды деп қаншама әңгіме айтып қоямыз. Содан кейін болар іс болып қойғасын енді не істейміз? Енді басқа түссе баспашыл деп кешегі өздеріңіз мақалдарда жазғандай, енді құдайдың ісі да, енді көнеміз да деп ары қарай шығудың жолдарын іздей бастаймыз. Одан кейінгісі көнбістік, одан кейінгісі шыдамдылық. Біз көбіне шыдамды болып келеміз. Қазақ әйелі өте шыдамды. Бірақ сабыр деген ол сирек адамдарға бұйырады, қалған адам бірте бірте жасайды. Сабыр туралы әңгіменің төресі біздің саналы өмір тренингінде, мега тренингіміз бар психологиялық. Сол жерде бұл көбірек айтылады. Әңгімені сабырға қатысты осымен тәмамдай тұрайық та, Яссауиге қатысты бір кішкентай хикаяны айта кетейік. Бұрында бұл жөнінде тікелей эфирімізде бір айтқанбыз. Көзі қарақты, құлағы түрік оқырман біледі, әзіреті сұлтан Қожа Ахмет Яссауидің жалғыз ұлы Ибрагимді суға таласқан, қауын егіп жүрген суға таласқан сүйір халқының адамдары, ол да өзінше бір тайпа болып отырған ел ғой Түркістан маңында, сол жас баланы шауып өлтіреді. Сөйтеді де онысымен қоймай әзіреті сұлтанның рухын түсіру үшін, тәлкекке салу үшін дегендей, таба қылу үшін жаңағы баланың басын ыдысқа салып, бетіне сүлгі жауып әзірет сұлтанның алдын алып келеді. Әзірет сұлтанның жанында жұбайы басқа да, шәкірттері басқалар бар, солай топта отырған кезде арнайы алып келеді. Сөйтіп алдына қояды. Әзірет сұлтан әулелік деңгейдегі адам, олардың көзіндегі 100 000 қабат перде әлдеқашан алынған дегендей, не болып не қойып жатқанын біледі, болайын деп жатқанын да біледі. Оларда уақыт кеңістік деген кедергі болмайды, оның бәрін біліп отырады. Бірақ сұрайды, арнайы сұрайды, бұл не деп сұрайды біліп тұрса да. Олар айтады, әңгелек дейді. Шапша деп ескі тілмен сөйлейді, әңгелек деген сөз ол. Әңгелек деп оңтүстік Қазақстанда қауынның кішкентайын айтады, тез пісетін қауынның кішкентайын айтады. Сонда Яссауи жай ғана, көктей жұлған екенсіңдер дейді. Піспей жұлған екенсіңдер деп айтады, бір деректе бір деректе көктей жұлған екенсіңдер дейді. Одан соң біреу сүлгіні алып қалған кезде көреді баланың басын, айналадағылар олардай шулайды, анасы баланың зар еңіреп жылап қоя береді, шәкірттерінің өзі қатты нала болып ашулы ызалы сөздер айтады жаңағы қылмысты адамдарға. Яссауи үндемейді, ешқандай нала сөз айтпайды, ол адамдарға да жаман сөз айтпайды, бір ауыз күйініп те бір ауыз сөз шығармайды, үн түнсіз отырады. Сонда әйелі, ойпырмай, көзіңізден бір тамшы жас шықпады ғой деп нала болып, соншама жүрегіңіз тас па еді деп нала болған кезде әзірет сұлтан айтқан екен, бір құман суық су алып келіңдерші деп. Бір құман салқын су алып келеді, сол салқын суды, темір құманмен әкелген суды әзірет сұлтан өзінің төбесіне қойғанда бір құман су қайнап кеткен екен дейді. Әзірет сұлтанның ішінде қайнап жатқан күйіктен, қайнап жатқан ашу ызадан бір ұғыман су қайнаған екен дейді. Сонша нәрсені ішіне сала біліп, сонша нәрсені баса біліп, нәпсінің жетегіне кетпейін, ашуды тізгіндейін, артық ауыз сөз айтып қоймайын, тіл күнәсіне тап болмайын, адамдарға да тіл тигізбейін, Аллаға да наразылығымды білдіріп қоймайын деп сабырдың төресін жасап отырған әзірет сұлтан, ол үлкен ақын, оның жан дүниесінде қандай нәзіктік бар, соның өзіне де бүкіл қайғы қасіретін сабырға жеңізген адам міне осындай үлкен ғибратты іс көрсеткен. Сондай дәрежеде нәпсіні тәрбиелеу мүмкін екендігін көрсетіп кеткен. Осындай да жағдайлар болған біздің хикметті ғибратты тарихымызда. Сонымен тағы да аз ғана уақыт сіздердің сұрақтарыңызға назар аударайық. Мен тағы да сұрақтарды жүргізіп көруге тырысайын. Сіздерге көрінетін эфир мен маған көрінетін эфир біртекті болмайды.
Қазір мысалға енді ғана жылжып жатқан сіздердің бұған дейін жазғандарыңыз ары қарайғысына мен қазір жылжытып қайта тоқталайын. Ары қарай жылжиық. Эфир сақталама кеш қалып тыңдап отырым деген оқырманымызға айтамыз. Бір шама уақыттан кейін, бірнеше күннен кейін біртіндеп YouTube-қа салуға тырысамыз. Әйтпесе қазір біздің қарқын көтермей жатыр, телефон көтер алмай жатыр. Түркшілерге мән бермейміз, түрік ағайындар аман болсын. Төменге қарай жылжып көрейін, жаңадан қойылған сұрақтарыңыз болса, жауап беруге тырысайық. Намазға қатысты, суретке қатысты, тахаджудқа қатысты сұрақтар өтті. Рахмет баршаңызға. Көп-көп рахмет, жақсы сөздер айтып отырған, алғыс айтып отырған адамдарға. Бір-біріңізбен дұрыс пікір алысып жатқандарыңызға да рахмет. Иә, әр елдің салты басқа, иттері қара қасқа дейді қазақ. Осындай қызық сөз бар. Қазақ түрлі-түрлі жағдайда отырып та қалжыңдайды ғой. Мысалы, Маңғыстауда ер қайтқан келіндерге сәлем салдырмайды дейді. Оңтүстікте олай емес мәселен. Талай-талай, пәлен жыл өткеннен кейін көріп қалып күйеу қайтыс болғасын, пәлен жыл көрмеген бұрынғы қайнағасын, бұрынғы қайынбикесін тағы біреулерді көріп қалып сәлем салып жататындар да болады. Оны бізде ешкім әбестік көрмейді. Әр жерде кішкене әртүрлі, бір жерде кішкене тыйым салады. Ары қарай сенің хақың тоқталды деген ұғыммен, өзіңді артық қинамай ақ қой деген сияқты ұғыммен бір жерде тыйым салады, ал бір жерде еркін білсін деп адамның өзін қалауына қалдырады. Көп рахмет Мөлдір. Ой, соны түсінетін жан қайда десеңші, оны түсінетін бала қайда деген анекдотты білесіз бе айтпақшы? Ондай да бір анекдот бар. Ол мынау неге байланысты ғой? Қызық анекдот, мен айтпаймын оны. Қызық болсын. Оны рухани таным сабағында айтамыз, өйткені соған өте қатты келетін тақырыптық анекдот. Райхан, сізге де көп рахмет. Сұрақтарға жете алмай жатырмын. Әбжат ілімінен айтсаңыз деген сұрақ бар екен. Әбжат ілімі рухани таным сабағында 1 сағат бойы түсіндірілетін өте ауыр, өте күрделі ілім. Ашысы да бар, тұшысы да бар. Оны тиянақты отырып, тіпті конспектілеп жазып отырып қана түсіне аласыз. Қазір бір екі ауыз айтқанмен оның соңында 1000 сан сауал қалады. Анау қап кетті ғой, мынау қап кетті ғой, анау ше, мынау ше деген әңгіме туындай береді. Сөйтіп не аркелде жоқ, не бергелде жоқ болып қаламыз. Оның үстіне ораза ұстап шаршап отырған жандарға ондай аса күрделі 1 сағат тақырыпты сығымдап қинаудың қажеті жоқ. Өзі бір өте терең тақырып. Үлкен әбжат бар, кіші әбжат бар. Онымен айналысқан біздің эфиріміз бір рет өшіп барып қайта қосылды. Эфир өшіп барып қайта қосылды, бірақ бір жақсысы сұрақтар сол күйі жылжып жатыр. Көп рахмет Мира Бөлегенна, жағын түспей жамашылық көрме жарығым деп Алла разы болсын. Осындай бір қазақы тілектер, қазақы баталарды өте сағынамыз. Қош келдіңіздер. Сонымен жаңағы әңгіменің түйіні сол. Әбжат туралы рухани таным деген онлайн дәрісте 1 сағат жеке сағат сабақ ретінде өтеміз. Рахмет. Мына оқырманымыз халықаралық ұстаз болып тұрсыз ғой деп. Олай бола береді енді. Біздің эфирлерге жалпы өзі сөз ұғатын, сөз тыңдайтын, сөз түсінетін адамдар жан-жақтан қосылады ғой. Оның үстіне өзіміздің шетте жүрген қазақтарымыз да көп. Ресейде жүрген қаншама қазағымыз бар. Кореяда жүрген біраз қазақтар қосылады. Ташкенттен қаншама адамдар қосылады. Қарақалпақстаннан қосылады. Моңғолиядан қосылады. Бір қатар елдерден қосылады. Сондықтан ол енді бір жағынан сөз дұры түзу сөзді іздеген адам қайдан болса табады. Қырғызстаннан өте көп қосылады біздерге. Қырғыздар да келеді. Түріктердің тілдерін түсінбей жатырсыз ба? Табиғат қажет жоқ оны түсінудің. Бірі баудан кеп, бірі таудан кеп отыр. Біреулер жөн сөз айтып жатыр, біреулер қайдан кеп қалғанын өзі білмей аң-таң болып отыр. Әбжатқа қатысты әңгіме жоғарыдағыдай. Фарида, көп-көп рахмет. Сұрақтар болса деп жатқаным ғой. Хош келесіз, Неджип бей. Чок тешеккерлер. Делені аңламақ үшін дел білмек лазым дейіл. Дилді аңламақ үшін қалбиле конышмақ ләзім. Мұнда Неджип бей, бір кісі, Неджип деген есімді кісі жазған екен. Кеш жарық Айнұр ханым, әттең тіліңізді түсінсем ғой деп. Мен сол кісіге айтып жатырмын. Тілді түсіну үшін тілдің өзін білу шарт емес. Жүрекпен сөйлесу керек деп. Көп рахмет Сұлтан Ғалиева. Сұрақтарыңызға келе алмай жатырмын, таппай жатырмын.
Хазилан, хиджаб туралы, сіз бұл жерден емес, бірден біздің экран, эфирімізде сақталып отырған дайын материалдардан қарай салыңыз. Ол орамал тағу міндетпе деген эфиріміз бар біздің. Біз ол жерде түсіндіреміз, оның шариғатта бекітілген нәрсе екенін, бірақ көп адамдардың мүмкіндігі жоқ екендігіне байланысты, мүмкіндік жоқ болған жағдайда не істеу керек деген секілді оның бәрін түсіндіреміз. Сондықтан сол жерден қарап алсаңыз жақсы болады. Өте көп эфирлерде ол туралы бар, орамал туралы бар. Ал хиджабқа қатысты айтпақшы, сұрағыңыз өте жақсы сұрақ болды, біраз ойды қозғайтын. Менің осыдан көп жылдар бұрын жарық көрген қазақ орамалға қарсы емес. Бірақ хиджабтың жөні бір басқа дейтін материалым бар. Айнұр Әбдірәсіл қызы екенін білесіздер, аты жөнімнің Айнұр Әбдірәсіл қызы деп тере қойсаңыздар, сөйтіп қазақ орамалға қарсы емес деп теріп көріңіздерші Google-дан, Яндекс-тен, кез келген жерден. Сол мақала шыға келеді. Өте көп жылдар бойын бұрын хиджаб дегенне, орамал дегенне, джилбаб дегенне, жаулық дегенне, қазақтың ұлттық киімі қандай, оның қайсы шариғатқа сәйкес келеді, қандай нәрсе тек қана арабтың ұлттық киімі, олардікі не үшін басқаша, біздікі не үшін басқаша, не істеген жөн дегеннің барлығын айтып қойғанбыз. Рухани жақтарын да қырларына толық тоқталғанбыз. Сондықтан ғой менің айтатыным, осы аспаннан түскендей адамдар әлі күнге қазақтың ұлттық киімі туралы ойбай хиджаб ондай емес, мындай емес деп шыққан кезде оны баяғыда айтып қойып едік қой деймін ғой, өткен ғасырдың әңгімесі ғой деп. Соны тере қойыңыздар, Айнұр Әбдірәсіл қызы қазақ орамалға қарсы емес деп терсеңіздер барлық мәселелер шығады. Тәрбиелеу туралы жақсы сұрақ қойылған екен, келінді қалай тәрбиелеуге болады деп. Жалпы тәрбиенің ең тамаша жолы өзіңнің туған болмысың арқылы тәрбиелеу ғой. Әрине айтуға да тура келеді, сөйлеп кәдімгідей анан үйтпе, мынаны бүйтпе деп сөзбен де айтуға тура келеді, анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес деген сияқты іспен әрекетпен көрсетуге де тура келеді. Ананы мынау былай істе, мынаны былай істе, қонақ келгенде олай ет, бала былай ет деп айтып тәрбиелеп және талап етуге де тура келеді. Өйткені ол жасы кіші адам, оның тәжірибесі аз, кәрі білгенді пері білмейді дейді. Сіздің біз өзі өте жақсы мақала, негізі осы мақалды жақсы көремін. Кәрі білгенді пері білмейді дейді. Жасы үлкен адамның білгенін тәжірибемен басынан өткізген нәрсесін жын шайтан да біле алмайды. Сондықтан ол әлі жас, ол көп нәрсені білместікпен түсінбейді, оның үстіне оның өскен ортасы басқа, тәлім алған жері басқа. Сондықтан тілмен де айтып жүріп үйретесіз жақсы мен жаманды, қолмен көрсетіп істеп жүріп те үйретесіз, және ең мықты тәрбиелейтін адамдар үнсіз тәрбиелейтінде өзіңіздің тұлғаңызбен де көрсетесіз. Сіз ата енеңізге қалай сәлем салып жатсаңыз, келін де сізге ұялғаннан солай сәлем салады. Сіздің қайынбикеңізбен мәмілесі қалай болса, оның да сіздің қыздарыңызбен мәмілесі солай болады дегендей. Әрине есті келін болса солай істеді, енді есті емес болса біраз қаттырақ тәрбиелеуге көбірек көңіл бөлуге тура келеді, көбірек көңіл бөлуге тура келеді. Сондықтан қазақ айтады ғой, ол жаратқан бала бер, бала берсең сана бер, сана бермесең шетінен ала бер деп. Баланың да келіннің де саналы болғанына не жетсін. Алайым баршамызға сондай бала, сондай келін нәсіп болсын деп тілейік. Жоғарыға қарай жылжымай қалды экран, біраз сұрақтар өтіп кетті, жылжымай қалды. Жазира емшіге қатысын айтып қойдық жоғарыда. Рахмет Жазира Даймонды, көп көп рахмет сізге, айтқаныңыз келсін. Бізге сол ең басты керек нәрсе күш қуат қой. Бастығырылу туралы айтыңызшы. Тура осы тақырыпта ұйқыда бастығырылу жындардың әсерінен бе деген эфиріміз тұр. Бес түрлі себептен болады ұйқыда бастығырылу, барлығы айтылған. Сол жерден қарасаңыз тиянақты болады, бірнеше қарап көріп аласыз. Кәдімгі видео материал эфир. Ұйқыда бастығырылу жындардың әсерінен бе деп аталады, YouTube каналымызда тұр. Тарауих туралы бір сұрақ дейді, екі рақаттан кейін Аллаху акбар деп айтамын ба деп. Жалпы екі рақаттан кейін Аллаху акбар деп тәкбір айтсаңыз, жаңағы тәсбих айтарсаңыз да болады, әдеттегідей. Әдеттегідей бір тәсбих айтарып қойсаңыз да болады. Немесе екі рақаттан кейін тарауихтың өзінің дұғасы бар ғой, субханазил мульки валь малякут деп басталатын дұға, ол дұғаны оқысаңыз да болады. Немесе әр екі рәкаттан кейін міндетті түрде бір зікір айту керек деген сөз жоқ. Екі рәкатты бір оқып, одан кейін екінші рет тұрып, тағы бір екі рәкат оқып, содан кейін барып қандай да бір дұғаны оқып, немесе қандай да бір алланың көркем есімін айтсаңыз да, тарихтың өзінің дұғасын айтсаңыз да бола береді. Кез келген әйтеуір дүниенің сөзін сөйлемей, сол алланың көркем есімдеріне қатысты, дұғаға, дінге қатысты нәрсені айтсаңыз абзалырақ. Алтынтас осыған қатысты жаңағы
әбжат туралы руханиятаным сабағы бар ғой, соның ішінде бүкіл шариғатта бекітілмеген дұғалар туралы айтамыз. Кеше де негіз айтқанбыз, кеше қайтысқа қатысқан болсаңыз, алдыңғы күні еді, шариғатта бекітілмеген дұғалар туралы айтқан ек. Сол жерде толығырақ айтамыз, ол да ұзақ әңгіме. Зікір дұға туралы жақсы бір кітап айтасыз ба дейсіз бе? Мысалы, енді көбірек пайдаланатын біздің жерде дұға оқып үйренейік деген Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жинағы бар, және дұға оқып үйренейік деген атпен көп деген бейне материалдар шығып тұрады. Муфтият кезет, мен үнемі айтам, ол Муфтият кезеттің өзінен де таба аласыздар. Дұға кітабы дейтін кішкене-кішкене кітаптар бар. Дұға мұсылманның қорғаны деп аталатын жинақ кітап бар. Және мұсылман қорғаны дегенді білесіздер ғой, онсыз да ол Кахтанидің кітабы, арабтық автор. Ол жерде де тек қана шариғатта бекітілген дұғалар жазылған. Кейбіреу қиындау дұға, кейбіреу күнделікті қолданатын дұғамыз, бірақ сол жерде таза шариғи дұғалар қамтылған. Үйдің ішіне сурет қою мәселесін айтып қойдық. Жақсы. Айгүл, сіздер бізге тілеулес болыңыздар, біз сіздерге тілеулес болайық. Біз жолаушымыз, біз сізге тілеулес болайық. Сіз де бізге, біз үшін дұға ете жүріңіз. Алла жолыңызды жеңілетсін. Айгүл Үсіпбаева. Нұрулах, Нұрулах бей, сізі анлайан чок кемсе бар бұрда. Бізім Қазақстанда қазақча қоншымақ сүннет, ама түркче қоншымақ фарзыр. Ама бізім жанлы яйынларымыз садеже қазақ дилінде кечер. Жоқ, Гүлнар, бұндай нәрсе жоқ. Келішіне түрлі-түрлі аңыздар жүре береді ол. Кейде ол аңыздардың негізі болмай қалатын тұстарды болады. Адамдар байқаусызда қате түсініп қалатын, аздап бұрмалап айтатын жағдайлар да болады. Сондықтан әрбір нәрсенің арғы жағында шындық бар демеу керек. Оны салыстырып қарау керек. Қисынға, логикаға сәйкес келе ме, жоқ па? Қисынға сәйкес келмеген нәрсе ол халықтың дүниетанымында да сақталмайды. Қисынға сәйкес келген нәрсе дінге де сәйкес келеді, ұлттық дүниетанымға да сәйкес келеді. Намаз оқитын жерде алдыңызда айна болмау керек та, алдыңызда. Өйткені алдыңызда айна тұрса, сіздің оған бейнеңіз түседі ғой. Сіз бейне бір өзіне табын жатқан секілді қаласыз. Алдыңызда болмаған дұрыс. Ту сыртында тұра береді. Енді тақуалыққа жақыны бүркеп қоя салады ғой айнаның бетін. Иә, әрине, енді салт дәстүрге сенбейтіндердің көбейіп бара жатқаны да бір дерт қой, рухани дерт. Ғазалид оқуға бола ма деді. Болғанда қандай? Имам Абу Хамид әл Ғазали, атақты ислам ғұламасы, Худжатул Ислам деп аталған исламның құжаты, исламның өріспетті үлкен ғұлама, ғалым ол. Және Муджаддиду әл-Фил Ауэл деп аталады. Бірінші мыңжылдықтың реформаторы, жаңартушысы деп аталады. Ол өте үлкен ілім иесі. Өте үлкен ілім иесі, ол шариғат пен тарихатты ұштастырған, бір-бірімен бітістірген, өте көп зерттеулер жасаған терең ғұлама ғалым. Оның Аллаға махаббат деген тамаша кітабы бар, бақытқа жету әліппесі, кимияи саадат деген атақты кітабы бар, және жан тәрбиесі деген кітабы бар. Осының барлығы Ихья Улумуддин деген дін ғылымдарының жандануы, жаңғыруы, қайта тірілуі деген мағынаны беретін кітабының бөлімдері. Ихья Улумуддин кітабы да аударылған, қазақшаға аударылған. Барлығында қазақша табуға болады. Оқу керек, қарау керек, өте көп жақсы нәрселер бар. Соның ішінде кимияи саадат, бақытқа жету әліппесі қазақ даласына ертеден көп тараған кітаптардың бірі. Ал енді ағайын, ойнасақ та біраз жерге шаптық дегендей, бүгін шаршадыңыздар, бәрімізде шаршадық. Сондықтан кіріп шығып жатқан адамдар көп, қалып жатқандардың қарасы кешегіден көрсел аздау. Жуаның жіңішкенің үзілер шағы келген шығар. Ораза тұтқандарыңызға да біраз уақыт болды. Рухани күш жинадыңыздар, бірақ дене әлсіреді. Рух күшейгенмен нәпсі әлсіреді. Сондықтан оның да өзіне тән адамға азды көпті әсері болады. Баршаңызды енді ғибадат құлшылықтарыңыз жалғастырыңыздар, дем алыңыздар дейміз. Аман есен болыңыздар. Бұйырса ертең тағы да осы уақытта жүздесуге тырысамыз. Ертең рухани марафонымыздың 4-ші күні басталады. Тағы да дәл осылай пайғамбарлар тарихынан сұхбат және басқа да осы бөлімдердің барлығын қамтуға тырысамыз. Баршаңызға Алла разы болсын, уақыттарыңызды бөліп ықылас қойып отырғандарыңыз үшін, осы рухани сабағымыздан алған тәлім тәрбиелеріңіз, рухани сұхбатымыз сіздердің біздер, сіздер мен біздердің баршамызға да сауап болып жазылсын деп тілейік.
Алла разы болсын, аман есен болыңыздар.